Біз сізмен әдебиет өнер туралы енді А, ана кітап па деп айтады да мысалы он жетідегі қыз жетпістегі шалға тиетін кітап па деп ұлпан сөйтіп сөреттей салады бұл бір жағы қазақ әдебиетіне де ыыы жарнаманың дұрыс жасалмайтындығы сияқты деп ойлаймын да себебі тапқан кезде басыңда кәдімгідей фейрберк жарылыжатады да а таптың маған бір оқырман қоймайтын ол екеуі жатты ма сонда мен айтамын сен неге ойлайсың ол туралыол yeah. кәдімгі орта статистикалық қазақ әйелі айтамын әкеңнің абыройы сонда ыыы ә, қызын қорғау емес пе бі? бірінші кезекте сосын мен айтамын жалғасында не күтесіңдер десе енді екеуі үйленбеймін ме үйлену үйлену деген ол өмірдің соңы емес қой иә yeah. өйткені әке шешесі бейсаналы түрде біз өлсек ертең осы балаларға сен қарайсың дейді солай бала сені қорғағысы келіп тұрады бірақ егер біз оған әке шеше ретінде жауапкершіліктің бәрін ысырып тастап оған қорғауға рұқсат беретін болсақ бізді рөлдеріміз ауысты деген сөз болд әйел образы туралы жалпы әлем бойынша мхм ол жалғыз қазақ әдебиетінің проблемасы емес ұзақ уақыт бойы әйелдер жазған жоқ қой өздері туралы советтік The... <клак> реализм кеңестік реализмнің кейіпкерлері ол мүлдем басқа ол ертегі кейіпкерлер, ол өмірде жоқ кейіпкерлер ондай кейіпкерлер болу мүмкін емес қазақтарды түсіну үшін тек қана қазақша оқысаң ғана түсінесің сәлем достар бізде келесі ә, сеанс әдеби -терапия, терапия каналында бүгін бізде қонақта ә, сценарист қоған белсендісі перизат ханым yeah. сізді көргенімізге өте қуаныштымын сізден екі ай ма үш ай ма болды ғой сіздің келгеніңізді қатты күттік шынымен yeah. себебі қазақ әдебиетінде ә, қазақ әдебиетінің әйел образын ә, қарасырып қарастырып жүрген медиа тұлғаның бірісіз ғой енді біз бүгін сіз ә, бір подкастыңызда естігем. мен әйелдермен қыздармен ыыы бір ііі әдебиет ғылым туралы сөйлескім келеді yeah. бірақ бәрі ата енесі туралы айтып кетер, yeah. ә, Барлығы барлығыы ә, бір үйіндегі бір тірліктен аспайды деп yeah. енді біз yeah. сізбен әдебиет өнер туралы сөйлескіізкеіп тұрн енді жалпы сіздің ойыңызша осындай талдаулар әдебиеттік бір бір көзқарастарын айту эмоцияларын айту бұл ыыы оқырманға не береді бұл талдау жалпы керек па бізге әрине ө, біз әдебиетті не үшін оқимыз біз эмоция жағынан байыту үшін оқимыз өзімізді әйтпесе енді басқа да қосымша құралдар ретінде бар ғой енді сауаттыңды ашады деген сияқты тарихыңды білесің өмірді білесің деген сияқты бірақ ең бастысы ол сезіміңді түсінесің де шығарманы оқып отырған кезде мынау кейіпкер былай істеген екен оның орнында болсам мен не істер едім мынандай жағдайда мен не істер едім деген сияқты нәрселерге жауап беріп отырасың да сосын кейін ол нәрсені басқа адамменен талдаған кезде одан мүлдем басқаша фидбектер алған кезде сен байи түсесің екесе. есе а мына қырынан қарауға болатын еді ғой мына сөйлем басқаша еді ғой деген сияқты нәрселер мен шын мәнінде жаңағы өзің айтып өткендей ұзақ уақыт сол нәрсеге шөлдеп жүрдім де өйткені менің айналамда кітап оқитындар өте көп бірақ көбісі орысша оқиды да мхм кәдімгідей стивен кингтің бүкіл кітаптарын жатқа білетіндер ыыы кімді аты кім еді харука муракамиді жатқа білетіндер ы толстой достоевский бәрін жатқа білетіндер да бірақ қазақ әдебиетінен өте сирек еді кәдімгідей осы ішіне кіріп оқитын көбісі универ мектептегі ә, деңгейінде қалып қойған сюжет қуалап оқиды Үм. а ана кітап па деп айтады да мысалы он ә, жетідегі қыз жетпістегі шалға тиетін кітап па деп ұлпанды сөйтіп суреттей салады немесе ақбілекті жаңағыдай а ана, неге зорланған қыз ба дейді айта салады немесе жаңа, қарғынды айта салады Жа, үйленген еркекпен жүрген әйел деп солайынан ғана айта салады да ал жазушылар оған қаншама ой салды иә қаншама эмоция салды да и мен сол үшін кішкене нететінмін рен ренжитінмін неге осындай адамдар жоқ бізде бірақ құдайға шүкір қазір көбейді иә ыыы қазір әсіресе жас қыздар өте көп кәдімгідей он жеті он сегіз жастағы қыздар маған кітаптар туралы неше түрлі әңгімелер айтқан кезде мен вау қалай күшті деймін да мен он жеті жаста осындай ой айта алмайтынмын деп өйткені mm. олар балалар енді құдайға шүкір жаңағы жан жақтан оқыған талдаған сосын мектепте де қазір талдау басқаша бола бастаған сияқты бұрынғыдай емес бұрын енді бәрібір біздің кезімізде сол ыыы ә, кәдімгідей шайнап салып беретін құнанбай жаман абай жақсы там тәкежан жаман там оспан жақсы деген сияқты шартты түрде сол айнанған айта салатын да ал ол әдебиет үшін обал ғой иә әдебиет ондай емес қой әдебиет өмір әдебиетте жақсы жаман мынау ақ қара деп бөліп тастауға болмайды ол ә, социалистік реализмде ғана бартын жаман кейіпкерлер жақсы кейіпкерлер жаңағы жағымды кейіпкерлер осылай айтатын жағымды кейіпкерлер жағымсыз кейіпкерлер деп тіпті столбиктарға жаздыртып қоятын бізге ше ертегілерді сөйтіп бөлдіріп тастайтын ал дұрыс емес қой иә өмір одан тұрмайды өмір деген қаншама арпалыстан тұрады біздің өзіміздің ішімізде сол бірнеше сезім болуы мүмкін соның бәрін талдайтын адамдар әдебиет қайда бара жатыр қайда келе жатыр не көп болып кетті не аз болып кетті деген сияқты нәрселерді талдайтын орта өте аз болды бірақ қазір енді дамып келе жатыр құдайға шүкір иә мысалғы жүсіпбек аймаулытов ең менің ойымша қазақ ә, әдебиетіне бір үлкен революция бір эволюция алып келген бір yeah. жазушының бірі өйткені ақымблекті біз талдаған кезде жағымды жағымсыз кейіпкер деп айта алмайсың мына жерде өйткені yeah, okay. барлығының ішкі күйін ішін мотивацияларын мүгін... дұрыс түсіндіреді де yeah. ол мысалы мынау ә, оңбаған болғандықтан ана қызды зорлап кетті деп айтпайды mm -hmm. ол сол кездегі mm -hmm. тарихи жағдайды түсіндіреді ол ол қызға қалай кездесіп қалғанын түсіндіреді ол қыздың ол жағдайға қалай түсіп қалғанын и оның ойларын сезімдерін түсіндіреді да ә, ыыы дегенменен әйелдің жанын ол қаншалықты дұрыс түсіндіре алды білмейсің бірақ дегенмен әйтеуір өзінің деңгейінде өзінің уақытында өзінің тіл байлығыменен көрсете алды ғой оның өзі біз үшін құнды сіз бірақ қазір заманауи әдебиет қазір жоқ деп ойламайсыз ба мысалға ыі біз тек қана классикалық жанрды қазір көп оқып жатырмыз ғой мысалға булат сиябековтың замандағы ыы кімнің рыспек бірақ қазір мысалға мен өзім оқығым келеді мен таңертең тұрып ыыы қолыма старбакс алып құлаққабымды киіп кеттім деген сияқты мен сондай бір бір сюжет оқығым келеді да бірақ ондай әлі де бір бесселлер болатын әлі кітап жоқ сияқты ондай мен өзімнің кітабым шыққан кезде солайынан nah. nah. айта бастадым жұрттың барлығына мен өзімнің кітабымды шығарған кезде ойладым бұл кімге керек біздің халық әлі бәрібір ыыы жаңағы нон фикшнды ғана оқиды барлығы мотивациялық кітаптар ыыы өмір сүрудің он тәсілі қателеспеудің бес тәсілі деген сияқты нәрселер бақытты әйел бақытты еркек деген нәрселер ғой бизнес жасаудың құпиясы деген нәрселер болсын ондай әдебиет бірақ ол сезімді тудырмайды да жаңағыдай бір Емо, эмоция тудыртпайды сенде мен оқыдым ғой ондайларды мен кәдімгідей өзім шаршап шығатынмын ондай кітаптардан ше ал эмоция тудыратын кітаптарды оқысам керісінше демалып шабыттанып әлемге басқаша көзбен қарап шығасың да ен сіз өзіңіз, өзіңіз ең жақсы көретін кітабыңыз қандай дулат сәбеков бүкіл қазақстан ең алғаш мен ыы ә, негізі андай да өзіме ондай ыыы рөл алғым келмейді бірақ ең алғаш жалпы мына әлеуметтік желі кітап туралы айта бастаған кезде қарғында айтқан мен едім де сол кезде маған барлығы айтатын ол қандай кітап ол кім доссебековті бәрі біледі мхм дерменесін білет, сүйекшісін біледі бірақ қарғынды көбісі білмейтін өйткені ол кісі қысқа жанрдың адамы да бәрібір повесть әңгіме ол кісінікі сосын қарғынды көбісі кәдімгідей тіпті есімде марфуға Шапиян мен менімен тікелей эфир өткізді қарғын туралы айтып берңізші мен білмейді екенмін деп сөйтіп екеуміз кәдімгій тікелей эфирде талқылаймыз бәрі ойбай ойбай деп сосын андай да қызық енді оқырмандардың несі маған жазады ғой сосын ше әсерлерін енді олар дулат себековке жаза алмайды ғой маған жазады неге бұлай сосын айтам? ә, мен айтамын ей ә, мен жазған жоқпын мен оны ұсындым оқуға неге маған ұрсасың ә? ә, ә, соны жаңағыдай жасын оңбаған бағила оңбаған әйелі барын біле тұра неге солай істеді иә сол жаңағыдай енді грубо талдауменен айналысады да но бірақ әйтеуер, әйтеуір оқып бастады адам сосын андай толқын кетті қарғынды оқып тастадық енді не оқимыз деген сұрақтар кетті сосын мен көкмұнарды айта бастадым көкмұнар тіпті күрделі ол мағауиннің ол ғылым туралы Мысал, ол иә махаббат линиясы бар онда жаңағы едіге мен гүлшат бірақ ол жерде ғылыми күрес жас жігіттің жүйемен күресі ғылыммен ғылым жолындағы күресі өзін өз дәлелдеуі өзінің, өзінің жаңағы ғылымдағы алдына қойған мақсатына жету үшін күресі сол ғой мысалы адамдардың қарым қатынасы деген сияқты дегенмен оған да кәдімгідей адамдар оқырмандар кәдімгідей құлаш құлаш хаттар жазады маған ға жаза алмайды маған жаз бірақ қызық енді сол мен оларға сондай әлемді ашып бере алғаныма қазақ әдебиеті басқаша бола алатынын түсіндіре алғаныма қуанамын да мысалы ы барлығы ренжитін тіпті бір есімде бір телешоуда ма иә телешоуда жаңағыдай айтып отыр екен да қоймайды вот біздің жаңағы шығармалардың бәрі қыздар жаман көрсеткен жаман көрсеткен сосын мен айтамын сендер қарғынды оқыдыңдар ма қарғын мүлдем басқаша оның авторының интервьюін тыңдаңдар сендер авторы кәдімгідей айтады мен қазақ қыздарының бәрі бағила сияқты еркін ыыы жаңағыдай өзіне өзі сенімді оқыған тоқыған ыыы ә, айтқанына ә, айтқанын істей алатын дегеніне жете алатын қыз болғанын қаладым деп айтады мхм mm ондайды -hmm. ешқандай жазушы айтпаған мүмкін айтқан да бірақ бізге жетпеген оның барлығы содан кейін ғана барып кәдімгідей адамдар түсіне бастады а бізде әдебиет басқаша әдебиет бар екен ғой деп сосын жаңағы өзің айтып отырған заманауи әдебиет дегенде расында да бізде ұзақ жылдар бойы тоқырап қалды кәдімгідей mm -hmm. енді енді ғана келіп жатыр мен қазір сөрелерден і ә, мысалы меламанның ішіне барған кезде ы ә, жұқа болса да біздің ә, шығармалардың тұрғанына кәдімгідей қуанамын жақында м мед полынь вкус полыни ұмытып қалдым бір жазушы жазған екен осы қазақ ә, бірақ орыс тілді шығармасы бәрі орыс тілді атын қазір ұмытып отырмын оны книгаметр подкастынан естідім да сосын неге барып деп тауып алдым ә, әлі оқыған жоқпын бірақ со, ол біз туралы біздің қоғам туралы ә, жағы жаңағы ә, нешінші жылдардан бастап аштық жылдарынан бастап әр буындағы әйелдердің сүрген өмірлері туралы мысалы мхм сондай шығармалар керек бізге және үх... менің шығармам менің кітабымды енді шығарма дейміз ба, автофикшн жанрында ғой енді оқыған кезде көбісі мынаның бәрі біздің өміріміз ғой деген кезде сол сөйлем мені шабыттандырды шын мәнінде ондай оқиға барлығының өмірінде бар ә әже туралы шеше туралы шешемен қарым қатынас жаңағы қасындағы адамдармен қарым қатынас достарымен бауырларымен қарым қатынастың барлығының басында бар бірақ ол туралы жазылмаған әлі жазылса мүмкін біз жақсы түсінер едік өзімізді яғни айтқан сайын бұл терапия сияқты ғой негізі кітап негізі терапия ғой сол даже мынау америкада сол дүние өте кеңінен таралған ыыы жақта жазушы болу үшін кітабыңды жарыққа шығару үшін жазушылар одағында тұруың тізімде болуың міндетті емес сен өзің үшін жазасың шығарманы егер ол халықтың көңілінен орын тауып жататын болса сенде бір белгілі бір қаржы болатын болса ол бессерлер ретінде бірнеше тілге аударылып бәленбай елге таралып кетеді деген сияқты сондай мысалы дикая деген роман бар үлкен мен басында оқыған кезде не мынау дедім кәдімгідей өйткені әйел өзінің анасы қайтыс болады сосын жаңағы депрессияға түсіп кетеді арқасына бір рюкзагын арқалап аризонаның даласына төрт мың шақырымды жаяу жүріп өтемін деп кетеді жаңағы өзіне өзі ант беріп сөйтіп сол төрт мың шақырым жүріп бара жатқан жолын суреттейді іы ә, и мен ананы оқып отырамын да мынау не айтқысы келіп отыр деп түсінбеймін кейін сосын ол кісінің киносы шықты сол ыыы ә, фильм ә, неге кітапқа негізделген ыыы ә, интервьюларын көрдім сонда айтады ол терапия мен ішімдегінің барлығын шығаруым керек болды ойларымның ана ойларым бәрі бүтіп жатқан кезде алысып өзіммен өзім, өзім арпалысып жатқан кезде соның бәрін жаздым шығардым халыққа ұнады таралып кетті и ондай автофикшн өте көп батыста бізде жоқ а бізде мен ойлаймын әрбір қазақ әйелі бір бір кітап жазатындай жағдайда басындағы yeah. оқиғалар ыыы ә, олардың өмірінде болып жатқан драмалар кәдімгідей бір бір бесселлер болуға лайықты yeah. негізі сол үшін мен қазір қыздардың барлығына айтамын шешелеріңмен сөйлесіңдер интервью алыңдар ыыы ә, шешелеріңмен прям отырып да сіздер қандай музыка тыңдадыңыздар қандай киім кидіңіздер ол киімді неге кидіңіздер ә, ол мысалы фасонды неге таңдадыңыздар қандай музыка тыңдадыңыздар қандай газет оқыдыңыздар қандай авторларды тыңдадыңыздар деген сияқты сұрақтарды қойыңдар сол кезде біз білеміз тани түсеміз жаза жазсаңдар ертең ол ұрпаққа кәдімгідей белгілі бір буынның үні болып қалады әрбір кітап ол белгілі бір буынның үні ғой дыбысы сондықтан біз сол туралы жазуымыз керек деп қазір кәдімгідей қыздар қыздарды иә дұрыс жаңа айттыңыз ғой ыыы жаңа көбісі исабековтың мұхтар мағауиннің білмей жатыр деп бұл бір жағы қазақ әдебиетіне де жарнамандыршы жарнаманың дұрыс жасалмайтындығы сияқты деп ойлаймын да себебі і жаңағы оқушыларымдан сұраймыз да жасөспірімдерден жастардан неге сендер шетел әдебиетін көп сатып аласыңдар mm -hmm. олар айтады шетел әдебиетінің артында аннотациясы жазылады кітаптың mm -hmm. өте қызықты жазылады дейді mm -hmm. ал қазақ кітаптарында көбіне жазушының өмірбаяны <laughs> немесе сол кітап туралы біреудің пікірлері беріледі өте бір андай mm -hmm тым пафосно жазылады да yeah. ә, сосын ә, с, мен де осы бір биыл бірінші бі рет бі бі оқыдым қарғынды сонымен шынымен мен ә, із сіздің жарнамаңыз күшті негізі шынымен де қызықтырып жібереді сосын мен оқыдым неше түрлі жаң, пікірлер бар ө, тіпті жаңағы қарғынды махаббат қызық мұржолдарынан да жоғары қоятындар yeah. көп екен жасынды yeah. тіпті ііі yeah. талдаулардан көп естідім жасын осы әдеби кейіпкерлердің ішіндегі ең үздігі краш краш деп айтады екен да бірақ менде сұрақ туындады да мен оқып отырған кезде де оқып біткеннен кейін де андай түсініксіз атмосфера болды менде мен түсіне алған жоқпын көп нәрсені сюжетті бірақ етау бір ақ рет оқыдым ба бірақ рет оқыдым а мен отыз рет оқыдым и отыз рет оқыған сайын мен даже қазір уже отыз төрт болып қалды ау өйткені мен отыз рет оқыдым деп санағанда ол осыдан бір бес алты жыл бұрын болған одан кейін мен оны мен өзім андай қалсам бірден қарғынды қолым аламын да соның кез келген бетінен бастап оқи беремін да ауырып жатқан кезде и андай күшті бір әр оқыған сайын жаңа сөйлемнен түсіне бастаймын да а, -а" деп ше мынау мына, мына жерде еді ғой деп өйткені бәрібір бір оқыған кезде сыдыртып сюжет қуалап оқып шығасың мен ең алғаш оқыған кезде мен ұмытпасам тоғызыншы сыныпта болдым ғой деймін осылай түнде жаттым үйде былай кітаптарды қарадым да так бүгін не оқысам екен дедім бір сарғыш кітап тұр екен соны алдым да осыны оянд...., оқиышы дулат сабеков танымаймын ол кезде білмеймін тоғызыншы класстамын сосын төсекке жаттым сағат он екіде ровно таңғы оян оян, тұрдым сол сол кітапты жауып кәдімгідей алты сағатта оқып тастадым и таңертең ана ішіме сымайды да ананы айту керек бірге бірақ тоғызыншы мені кім түсінеді сосын бірінші курстан қайттан солай жыл сайын оқи бердім оқи бердім оқи бердім ауырып қалсам жаңағыдай бір отырып қалсам соны жатып алып оқи беретінмін да соны и оқыған сайын мәликені түсіне бастадым оқыған сайын сәргелдің тағдырын кәдімгідей түсіне бастадым кәдімгідей ә, қаратай жаңағы ә, жасын бағиланың әрбір шешімі ербол ма ана жігітнің аты ы сыртынан ғашық сербол иә ға? сол yeah. мысалы барлығын басқаша түсіне бастайсың да әр оқыған сайын а мына өйткені ә, ол мыжып отырмайды әрінің қайсы, да әрнің қайсысы мынаның мотивациясы мынандай еді деп бір <laughs> сөйлемдердің арасында кетіп қалады кәдімгідей иә иә и сон тапқан кезде басыңда кәдімгідей фейерверк жарылып да аа таптым сол үшін оқи беру керек сол үшін менің сүйікті шығармам өйткені әр оқыған сайын жаңа бір нәрсе алып отырасың да мыыы hmm. ә, біз сюжетпен кетейік иә осы осы тақырыпта мысалға басында ыы ә, бұл кіммен бағила әкесімен бірге оқуға түсемін деп yeah. алматыға келіп жатады сол кезде бірақ бағиланың әкесі маған қатты ұнады бағиланың әкесінің қаратай еді иә оның ә, толық ашылған ә, кейіпкер маған сол болды <laughs> бала шағасы балаларымен қарым қатынасы бағилаға деген оның ілтипаты қандай иә ол соны соның болат өзі көрсеткен сияқты міне әкенің махаббаты міне осындай болады деген сияқты ал бағиланың да енді ауылдан шығып көрмеген қыз ғой енді ол сол пойызға отырады сол кезде жасын ә, бірге м yeah. отырып қалады сол кезде іыі ә, жақтырмай қалады оны басқалар yeah. енді қазір де көрініс сондай ғой мысалға сондай бір <laughs> іі ә, президент келсе мысалға бізде либо бір үлкен министрлік келетін болса жолдардың барлығын жауып yeah. ә, оны негізі президент те министрлік те білмеуі мүмкін де бірақ оның қасындағы адамдар yeah. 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 істеп жатады содан бізге ә, бір президент немесе сол министрлікте істейтін адам бір, бір жаман адам ретінде көрініп қалады да бірақ негізі қасындағы адамдар ғой оны сондай істеп жатқан сосын а, жасынның маған қатты ұнағаны сендерге жаным ашығанынан кетіп бара жатырмын деп айтады yeah. демек сол кезден түсіндірді да яғни оған қаратай кінәлі емес оның қасындағы адамдар кінәлі деген сияқты ну yeah. ол жерде айттым ғой ондай детальдар өте көп ана тіпті малике кімнің үйінде сәргелдің үйінде жатады ғой барлығы үстелдің басында yeah. отырған кезде сосын ана бөлмені суреттейді ғой mm -hmm. и мен кәдімгідей сол бөлмеде жатқандай сезінемін да өзімді ылғи ана таршерді суреттейді ана бұғының басы yeah. беті ашылмаған кітаптарды суреттейді ғой yeah. ана үйде сәргелдің сол бірақ бір сөйлем мына кітаптардың беттері ашылмаған дейді ол шын мәнінде ә, сән үшін алып қоятын кеңес үкіметінің кезінде жаңағыдай том томменен жылтыратып кітаптарды алып қоятын ол сирек болатын ондай кітаптар оны тек қана қол жететін адамдар ғана алатын ә, басқалар ауылдағылардың бәрі кезекпен тұрып алатын ондай кітаптарды ал ол үйде беті ашылмаған ана кітаптар ойлашы қаншама байлық и соны ә, сосын ана ыыы ә, а сосын бір сөйлем тағы да ең күшті сөйлем сол кездегі ана номенклатураны әдемі суреттейтін ііі э, дардай адам бір ташкентке барып келіп не жегенін ғана суреттеді дейді ғой ойлашы ыыы и сол жердегі ана номенклатура сразу көз алдыма түседі түсіндім да мен олардың мотивациясы не өмірде басқа ештеңе білмейді олар мм басқа тарихты сөйлей алмайды олар ол жерде өйткені ол уақытта ондай болмайтын біреудің тарихын айтуға жаңағыдай yeah. ол туралы біздің тарихымызда мынандай хандар болыпты билер болыпты олар өзбектермен былай болдық деген сияқты ташкентте былай болды деген сияқты әмір темір туралы айта алмайсың ол жерде тек қана тамақ туралы ғана айтасың <laughs> сол ананы жедік мынаны жедік деген нәрсе ғой енді бірақ кейде қазір өзімізде де мен бір жылдары кәдімгідей мен байкот жариялағанмын қыздармен кездесу болатын болса тамақ ішпейтін жерге барайықшы деп mm. өйткені біздің әңгімеміз тамақтың арасында қып қояды кәдімгідей мм mm -hmm. ә, сондықтан ә, тамақ ішпейтін жерге барайық деп сөйтіп бір жарты жылдай сөйтіп жүрдім мен кәдімгідей бірақ болмайды екен шығ анай шақырғанның барлығы шай ішуге шақырады кофе yeah. ішуге шақырады ә, сондықтан ә, ол да бір сол заманның бір көрінісін әдемікө бірақ айтып отырмын ғой сөйлемдермен көрсетіп кетеді де оған мыжып әр тауып өзі деген сияқты иә сосын жаңағы кімнің жасынмен кездескенде ана тоже ең алғаш екеуінің бетінен ерінен сүйген кезде ана арзан неміс помадасы сонда барлық қыздардың дәмі осындай екен ғой жаңағы ну сен де сол қарапайым кез келген қыз сияқты екенсің ғой мен сен жаңағыдай ғашық болып жүрсем сенің де ерніңде сол неміс помадасы барлығында бар ол неміс помадасы сен неіңмен ерекшеленесің неңмен ғашық болдым мен саған деген сияқты сұрақ қалады да и сен сол кезде ойланасың а деп жоқ былай былай сіздің ойыңызша жасым абюзер емес па әлде ол нарцисс па нарцисс ол жүз пайыз нарцис қой нарцис қой негізі иә yeah. оның енді өмірдегі прототипі де да сондай болған деп айтады ғой uh -huh. мен енді ол існі білмеймін вообще шығармасымен де танысыбулабековтң өзі м жоқ а иә иә прототипі бар асқариәиәпротибрғой прототипі и өмірде ол кісі сондай болған деп айтады мхм енді ол кісілер туралы енді айта алмаймыз мен ештеңе айта алмаймын ол кісі туралы ештеңе білмейді екенмін бірақ білген адамдар сол қарғынды талдаған адамдардың көбісі айтады ы ол кісі өмірде сондай болған жаңағы шырттай киініп әрқашан жаңағыдай өзін күтіп қалған қас қабағын сондай өзін өзі қатты жақсы көретін адам болған өзінің шығармашылығын қатты жақсы көретін адам мүмкін і ә, әдебиеттегі тұлғаларға сондай өр болу керек те шығар бірақ қарапайым оқырманға бізге ол нәрсе жараспайды мынау yeah. нағып өзінше болып тұр дейсің <laughs> ә, бірақ сонысымен тартады ғой оның ы ә, бағила неге ғашық болды оған иә yeah. бағиланың алдында құрдай жорғалап қаншама жігіт жүрді суретінде де салып беріп вотне ал бағила неге ғашық болды оған ол ерекше ешкімге ұқсамағаннан кейін ғашық болды оған hmm. оның ыы ә, кішкентай көр, күнінен көріп жүрген адамдарына hmm. ұқсамады ол ойы да сөзі де әрекеті де ұқсамады сосын ғашық болды ол оған бірақ абюзер ә, емес қой ол абюзер емес енді ол сен саналы түрден мысалға ана кімге бағилаға қандай мен өзім жақтырмайтын адамдардың ұлтарағым болғанын да қаламаймын деген сияқты ндайшындық қойр ол или ішіндегі ішкі қайшылықтары болып The... абьюзер дегеніміз кім сен егер біреуге жаңағы не беріп жатқан емес па деген ондай емес қой ол Олан, және ол бүкіл шындықты басынан айтты ғой оған мен жақтырмаймын болды <coughs> бірге болғым келе ма боласың сондаймын ол іштеген жасырған жоқ ештеңені көлегелеген жоқ бізде қазіргі қоғамдағы үлкен проблема не бізде барлығы басында басқаша болады иә <coughs> yeah. барлығы айым күнім жаным дейді де да, сосын өзінікі болған кезде Үм. әңгіме басқаша болады а жасын бірінші күннен бірінші сағаттан алғаш ә, алғашкезкен өзін да? өзінің мінезінен де хабар берді ойынан да хабар берді тіпті мақсатынан да хабар берді ғой оған біз бірге бола алмаймыз болды yeah. Yeah. бірақ екеуі кездесіп жүредімысалғеу yeah, кездескенде ол енді мен тағы да жазушы үшін ә, шешкім келмейді ол mm -hmm. мынандай жерін жазбаған шығар ана маған бір оқырман қоймайтын ол екеуі жатты ма сонда <laughs> мен айтамын неге ойлайсың ол туралы yeah. ол туралы бірау баған жоқ, бір ауыз сөз болған жоқ қой бір рет қана ерінен сүйді и то оның өзі сондай қандаймен аяқталды неміс помадасымен аяқталды yeah. <laughs> неге ол үшін біз ойлауымыз керек мхм mm -hmm. додумывать деген нәрсе дұрыс емес негізі yeah, ше жазушы үші үшін солайнан пәк қалпында солайнан ақ қалпында солайнан бір нәзік байланыс ретінде қалды жабайы төсек қатынасы ретінде емес нәзік байланыс ретінде қалды деп неге ойламасқа неге біз оны міндетті түрде жасынды оңбаған қылып көрсеткіміз келеді кімді бағиланы сондай бір бірінші кездескен еркекке секіре салатын қызғы ретінде көрсетудің қажеті жоқ ол өте және эмоцияларын басқара алатын өздерінің әрекеттеріне есеп бере алатын кейіпкер де шешімдеріне мысалы бірақ ана қыздардың ашуына келетіні сол шығар деп ойлаймын ана қанша оны жерге ұрып тастаса да қанша ашуланып тұрса да бірақ күретпейді ғой соны соны соған қыздарының шамына тиетін сияқты неге айтып тастамайды деген сияқты айтып астағад ол лйды орнатұрып мысалы да неге оны шыдайды деген сияқты сондай бір ой болуы мүмкін деймін де сезім болмапты неге шыдап отыр деген сбағила айтады ғой ойлайды ғой жаңағы ол жалғыз деп е оны мен ғана ұға алады екенмін спасатель болып кеткен жоқ па мүмкін мүмкін ол да мен пол д мен жаңағыдай ыы бағила керісінше маған екеуінің әңгімесі екеуі жаңағы он сегіздегі қызбенен жаңа ғана алматыға келіп тұрған қырыққа тақап қалған еркектің әңгімесінің осыншама тең болуына мен таң қалғамын бағиланы қалай тәрбиелеген мысалы қалай жасының ә, жасынның айтқандарын түсініп тұр оның жасының айтқандарын өзінің қатарластары түсінбейді әдеби сыншылар түсінбейді ал ә, бағила түсініп тұр бағила оны бағалап тұр оның айтқандарын ерекше екенін біліп тұр сезіп тұр біліп тұрмаса да сезіп тұр оның ерекше екенін басқалардан бірақ жасының әйелі болады ғой әйелі бірақ әйел көп ашылмайды негізі ашылмайды иә айтады ә, балалары бар әйелі бар деп айтады кім мәлике айтады ұмытпасам но ондай нәрсе өмірде бар иә yeah. маған өте көп жас қыздар жазады жаңағыдай осындай бір кісіні маған көңілі кетіп жүр не істесем болады мен айтамын ә, ешқашан ыыы ә, отбасы бола тұра саған әңгіме айтқан еркек ол сені де жақсы көріп тұрған жоқ ол әйелін де жақсы көріп тұрған жоқ ол өзін ғана жақсы көріп дәлелдеу керек шығар мүмкін әрине мен мачомын сондай мен кез келген қызды сындыра аламын кез келген ұху. уақытта жас иіс таба аламын деген сияқты нәрсені өзіне дәлелдеу үшін ғана солай істейді и сондықтан ал жасын ол нәрсені бірден айтты ғой енді маған қызық емес бұл нәрсе мен иә жаңағы екеуміз де сезімге кетіп қалдық бірақ дегенмен енді көп нәрседе негізі бәрібір жасындікі м ашық айтылмайды сезімдері бірдеңе бар сияқты екеуінңде өзара бір қарым қатынасы бар сияқты бірақ жоқ сияқты yeah. сондай да сосын көп жағдайда енді ә, мен бағиланы оқып отырғанда ойлайтынмын ана жаңағы өзіміз айтқандай сол көп нәрсені додумала деген сияқты нәрсені ше ол маған назар аударды ол келді кездесуге hmm. яғни ол менде, менде көңіл бар сияқта. деген сияқты нәрселер мысал Рақ... айтады ғой мұхтар шаханов негізі махаббат деген екеуінің ой өрісінің бір жерде тиісуі yeah. деп мүмкін жасын әйермен ондай тақырыптада та сөйлей алмағаннан шығар деп ойлаймын жоқ ондай просто ондай адамдар өзін қатты жақсы көретін адамдар өздеріне ұнамайтын адамдарды да алмайды деп ойлаймын мен mm -hmm. ә, просто болады уақыт өте келе көмескіленетін уақыт болады mm -hmm. ә, сол кезде ол кез келген адамда болады ол әйелде де болады ол еркекте де болады оны мынандай ойламау керек тек қана жазушылар сондай еркектер ғана сондай деп ол әйелдерде де болады біраз уақыт өте келе кәдімгідей ойланып қалады а мен шын мәнінде өмірім бір ақ қана адаммен өте ме деген сияқты мхм hmm. көшеде жай ғана адамға қызық Мәлімін, сұғандай, сұғандай, бір адамға қызығып қалатының болады мә мынаның тұрысы қандай жүрісі қандай әңгімесі қандай деп ойланып қаласың да бірақ бәрібір үйіңе келесің ғой сен ыыы айна досмұхамбетқызының күшті сөзі бар жақсы көру деген әр күн сайын сені таңдау деген сөз әр күн сайын ол өмірімде бір рет сені таңдадым болды сенімен кетем деген нәрсе емес ол ол зорлық болады ал егер таңертең тұрған сайын кешке қайтып келген кезде сені таңдап қайтып келіп тұратын болсам ол сені таңдадым деген сөз шын мәнінде и осы тұрғыдан жаңағы жасын енді әйеліне айтты айтпады ол білді білмеді деген нәрсе жоқ ол жерде менің сол жалғыз мүмкін жасынды жек көрген жерім ұнатпаған жерім андай тіксініп қалған жерім ә, неге ол жалпы үміт берді бағилаға деген нәрседе жалпы бірдеңе ойлауға мүмкіндік берді ол басынан бастап айтты ғой иә жаңағы бала бар деген сияқты әй ыыы бірақ эмоциясын басқара алмады ма енді ол барлығымызде бар ғой сезімнің соңында кетіп қалу иә тем более жазушы деген сияқты ол ақтап алғым келіп тұрған жоқ бірақ дегенменен сол нәрсені ашық жазған үшін дболат себепке риза боласың да мысалы ашық порицать етіп оны жаңағыдай бұл жаман оңбаған ұндай жігіттермен жүрмеңдер деп жазған жоқ ол тек қана қалай бар солайнан жазды көп оқырмандардың маған жазатын реніштері сол неге оңбаған бағила да оңбаған иә анау да деп мен ол әйелдерді де түсінемін олай айтып отырған өйткені олар өздері сол әйелдің орнында болуы мүмкін Үм. бізде көп әйелдер сол әйелдің орнында болуы мүмкін үйде отырады бала шағаны бағады күйеуін күтіп отырады а күйеуі сыртта басқа біреуменен жүреді деген сияқты и көп қыздар да соны жазатын мен ойлаймын бұлардың мамасы значит соның орнында деп өйткені Он, ондай ондайды сезу өте қиын мысалы кешегі жағдайдың өзінде маған көп жас қыздар жазды да менің мамам жа ә, жаңағы бәрі анау әйелге ұрысып алты баланы неге ойламайсың баланы неге ойламайсың баланы неге ойламайсың дейді мен сондай отбаста өскен адаммын мен мамамның ажырасып кеткеніне қуанам деп километр қаттар жазды кеше мысалы қыздар мхм ешкім абюзер әкемен тұрғысы келмейді әрине ә, и балалар сол нәрсені жаңағы әдебиеттен көрген кезде жаңағыдай сол отбасында ондай нәрсе болды ма неге ашуландырады сол мәселе барлығын триггер дейміз ғой неге именно сол жасының үйленген болғаны оның әйелі бар баласы бар болғаны неге триггер біздің қоғамда ондай нәрсе өкінішке қарай өте көп бірақ жасын ә, көп ә, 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 қыздардың сол мен оқыған мен сұраған кезде барлығы жасынды жасынға ғашық болып. мен негізінде ғашық болдымасының өз жасынның өз ұстауы оны қалай сөйлеген негізі ііі келген қызға ұнайтын бір қасиет қой негізі өзінң кішкене көтеруі і ә, сөйлеу сөйлеу мәнері дейді ғой Со, сол сол жағынан да шығар бағиланың да кішкене ә, неғып қалған yeah. бі кішкене эгосының бір қампайғаны деймін бе yeah. әлде өйткені yeah. ешкімне yeah. бәрі қарап жатқан ғой маған бұл өз yeah. салды деген сияқты мүмкін енді кішкентай yeah. он сегіздегі қыз ғой енді бәрібір де мүмкін оның да бір сондай бір несі болған шығар деп ойлаймын so, ол, ол да. енді он сегіз жастағы қыз бен қырық жастағы еркектің арасында тек қана сондай ғана байланыс қой ол бәрібір біреу үшін махаббат біреу үшін просто әртүрлі реңктегі махаббат оның ананыкі махаббат анау пайдаланып кетті деген нәрсе емес yeah. әркімге әртүрлі деңгейдегі махаббат біреу үшін ол алғашқы махаббат бағила үшін ыыы ә, жастың үшін ол орта жасқа келген кездегі кәдімгідей саналы түрде сезген байқаған бірақ таңдамаған деген сияқты mm -hmm. нәрсе ғой yeah. сондықтан ә, жалпы осындай жаңағы талқыға түсетін кейіпкерлердің болуы әдебиетте ең керемет нәрсе деп ойлаймын неоднозначно деп айтамыз ғой орысша айтқан кезде ой ол жақсы ғой ол жаман ғой деп айта алмайсың м <гулес> ақтағың да келіп тұрады мақтағың да келіп тұрады бірақ жасын өзіме ұнамайды барлығы айтатын қарғындағы ең сүйікті кейіпкеріңіз ой ойлайды барлығы мен жасынды айтады деп жасын ұнамайды yeah. маған өйткені мен импат адаммын мх а ол өте қатты сезімсіз адам кәдімгідей салқын қанды тек қана мимен ғана ойлайтын және жүрек кәдімгідей соңғы ана ең соңында ғана ғана ғой оның барып бір имеурін білдіретіні ше енді иә сезім сол кезде ғана ғой оған дейін ол салқын сөйлеседі ғой оныменен и сол үшін жаңағыдай мен үшін ол реально нарцисс әңгіменің басында айтып өткендей нарцистер маған ұнамайды маған импат адамдар енді осы жерде маликаға келейікші маликаны ол ә, да негізі ғашық жасынға ғашық болады ғой жасын ұнатып қалады себебі ол сондай ыыы күйеуін күйеуі киу бір сондай, сондай мақтаншақ антиподы ғой кімнің жасынның жасын ыы білімді yeah. зиялы yeah. иә эрудит өзінің дегеніне өзі жетіп жүрген адам қаншама сын естісе де сәргел ылғи біреудің көлеңкесінде жүрген адам адам шақар сосын болады ғой жаңағыдай деп тұрып мен көз алдыма солай елестейді де мен анау кейде ойлаймын ғой осыны экранизация жасақ қалай болады, сонда сәргел болады деп сонда ана сәргелболады ғой бі күйгелдек ше деп анда да жағып мында да жағып жүретін сондай сондай адам болып елестейді бірақ оны өзінің өззі өзінің әйелін өлтірген адам ғой негізі ол иә эмоциональды тұрғыда ана әйелді шынымен өлтірді ғой ол жеп тастады ғой енді иә өте көп қой әдемі хат жазады бірақ әйелімен қатты ойыма келді қызғанс диегеғ ол неге кел деген өте ол мен сол кезде әйелдің бір несін сездім да әйелдің ішкі жан дүниесіндегі өте күйеуіне деген жеккөріншілік те бар күйеуіне деген бір ыы осымен өмірім өтіп кетті ау деген бір өкініште бар сияқты ыыы мен сол туралы айтсаң мысалы көбісі ренжиді өйткені ол тағы да триггер көп әйелдерге ыіі сүймеген адамменен және жаңағыдай онша емес өмір сүруш ше қызғаншақ өмірі сенбейтін ештеңені дұрыс сезбейтін өзінен басқа ешкімді жақсы көрмейтін жақсы көретін жеткізе алмайтын адамменен өміріңді құрту және ең соңында өліп бара жатқан сәтіңде сенің өмірің сенің қадіріңді білмеген адамның қасында өткенін сезу білу түсіну өте қиын сияқты и негізі қызғаншақпен өмір сүру өте қиын ғой иеа қызғаншақ деген не ол өзіне өзі сенбей иә өззіне сенбеу дегенөз өзіне сенбейді өйткені оның қолынан ештеңе келмейді шын мәнінде өйткені оған қаратай жасап береді ғой бүкіл жаңағы доторлығылығын қорғауға қаратайдан көмек сұрайды болмай жатыр сен көмектесші дейді мысалы яғни оның ы ә, сол бірақ сөйлемнен ақ түсінесің осыған дейінгі жеткен жетістіктерінің барлығы өзінің емес оған біреу жасап берді барлығын и сосын ол өзінің қолынан ештеңе келмейтінін білгеннен кейін ыі ә, ол не істейді ойлайды менің айналамдағылардың барлығы ә, маған сенбейді мені сыйламайды мені түсінбейді ол өзі сондай жасап алады ғой бірақта бәрінең ә... конфликті болады содан кейін көмек сұрайды ғой аналар мені құлатады точно деп өйткені ол ешкімге сенбейді өйткені ол бірінші кезекте өзіне сенбейді өзіне сенетін болса өзіне сенімді адам олайнан жасамас еді жасын өзіне сенеді Сәргел өзіне сенбейді өте прям бір нағыз антоним ғой иә сол маликаны да өте аяп кетесің малика ол кәдімгі орта статистикалық қазақ әйелі әдемі әйел ғой былай өте бір андай белсенді былай ол қазір өзінің ішкі потенциалын ашқан кезде мүмкін ол жасымен қатар бір не болатын еді деп ал қазіргі кезде мен ойлаймын осы әйелдер үйде отырған декретте отырған он жылдан бері он бес жылдан бері декретте отырған әйелдердің ішінде бір режиссер ма бір Қаринен. сценарист па бір жазушы ма өліп қалған сияқты болып көрінеді маған бір суретші ма бір жүз ұзыны... пайыз соған сенемін мен ылғи айтамын интервьюларымда бізде көп әйелдер егер қоғамдағы стереотиптерден шыға алатын болса өздерінің бастарындағы шекараларынан қоғамның шека, жаңағы қойып қойған шекараларынан шыға алатын болса көптеген жетістікке жетер еді бірақ біз кішкентай күннен қыз балаға алдына шықпа ең бо артына түс қалмасаң болды ортасында жүрсең болды яғни иә жаңағы барлығы жүр ғой солайынан ән баласын тауып жатыр да байға жатыр болды тиші отыр дейді де мысалы и көп әйел солайынан өмір сүреді өйткені біз ойлаймын ә, қыз бала өзі солайынан әлемге жақсылық жасасам деп тұрады әке шешең айтады сен осы бақытты болсаң тұрмысқа шықсаң мен бақыттымын дейді қыз бала не дейді а ну мен әке шешемді бақытты қылу үшін не істеуім керек тұрмысқа шығуым керек сосын тұрмысқа шыққаннан не істеу керек ол күйеуің бақытты қылу керек сен ол жаққа өйткені бақытты қылуға бара жатсың ең бақытсыз отбасын тауып аласың сосын соны бақытты қылуға барасың и сол нәрсемен өмір өтеді ғой и мәлике тура сондай ғой өзі бақытсыз иә өзі бақытсыз өмір бойы сүйдім деген адам болып шығады Алдан алданып қалады ғой алданғанда иә сол ә. yeah, so, жаңағыдай сол алғашқы гормондардың менен тұрмысқа шығам дейді оны әдемі дейді сол мен өліп күлетінмін баяғыда ше ана Неме не барабаншы күйеуі кіріп келген кезде кемпірлердің бәрі а балалардың бәрі бұрыш бұрышқа қашты кемпірлердің бәрі тілін калимаға келтіріп деген кезде көз алдыма сол картина елестейді де кәдімгідей ііі шын мәнінде ә, ә, и кіммен сәргелмен танысуын да солайдан суреттейді ғой жаңағыдай бір қоңырқай андай қымыран іздеп келдім жаңағы қымыран жоқ деген екеуінің әңгімесі сол тамақтың айналасында ғана болады ғой бар ухаживаниесі сол болады ғой оның сәргелдің ойлашы и э, сол адамға әйтеуір тұрмысқа шығу керек болғансон шыға салды иә yeah. әйтеуір өмір сүріп жатыр қазір біздің енді біздің ұрпақтар білмеймін бірақ бізге дейінгі ұрпақтар солай өмір сүрді ғой негізі yeah. yeah. алып қашып кетті жарайды yeah. енді yeah. Қайтем енді басыма таң қаламын да қайтып келген қыз жаман деген сол кезде айтады да ол қалай ол қайтып келген жоқ қой ол өзі зорлықпен алып келді ғой ол қызды деймін да сосын мамасы айтады қайтып келген қыз жаман әке сөйтіп көндіріп сол қызды қалдырып кетеді де бұл әкеңнің абыройына нұқсан келтіресің дейді соы мен ойлаймын андай кеше келіншекті айтады ғой сіз неге алып қашқанда қалып қойдыңыз он тоғыз жаста болдыңыз ғой енді әкемнің абыройын ойладым дейді де мен айтамын әкеңнің абыройы сонда ыыы қызын қорғау емес пе бірінші кезекте өзіңнің кіндігіңнен шыққан баланы қорғау иә yeah. қорғай алмаған адамның абыройы төмен болу керек ал керісінше саған қорған сұрап келіп тұрған адамды үйден шығарып жіберу менің абыройымды сақта деп мхм mm бұл -hmm. mm -hmm. бақытсыз бола тұр менің абыройым мына жақта көтеріліп тұру керек сен аны жақта бақытсыз бола тұр сені ұра он жиырма жыл деу меніңше мүлдем басқаша бізде подмена yeah. <laughs> түсініктерді ұят түсінігін абырой түсінігін мүлдем басқаша ауыстырып тастаған кәдімгідей иә бірақ бұл жерде кімнің отбасы туралы айтылмайды маликаның жалпы біздің қазақтарда әлі де болып жатқан мен оқиғаны көрсетеді ғой ол мен ойлаймын маликаның жаңағыдай ұл... отбасын түсіндірмеуі әрбір қыздың қазақ қызының басындағы жағдай сол деп айту үшін енді соңында жасын жасын екеуі қосылмайды ғой кім кетіп қалады бірақ өз жүдеп кетеді ғой кім бағила бірақ бұл жерде мен ойымша бағиланың жүдегені ол да жасын жасын сияқты ойлап кеткен сияқты болып көрінеді маған ол да ыыы ә, қалай болады ыыы ә, өзін де солай жалғыз сезінеді және мен ешкім түсінбейді yeah. мені ешкім қабылдай алмайды деген жасынның ойын өзіне бүйтіп тартып алған сияқты болып көрінеді маған yeah. no, тартып алғанда емес енді андай ғой екі адам кездескен кезде ол бірінен бір бірінен бірдеңе ашады yeah. иә және жасын одан басқа әлем ашты иә mm -hmm. yeah. ол әлем ашық тұр mm -hmm. <laughs> и жасын сияқты адам ә, кездесу үшін оған ыыы ол кездесе ме деген сұрақ та ондай адам бар ма қазақстанда тағы да немесе басқа жерде тағы да бар ма деген сұрақ қалып қояды да и оқырмандар кәдімгідей жазатын мына кітаптың жалғасы қайда деп сосын мен айтамын жалғасында не күтесіңдер десе енді екеуі үйленбей ме мен ә, үйлену деген ол өмірдің соңы емес қой иә yeah. керісінше үйленгеннен кейін барлық проблема басталады бүкіл иә қызық та шыжық та сол кезде басталады сондықтан аяғы жоқ оның ол әры қарай өмір басталады мен біріншіден өзімді солайынан жұбатамын ыыы ә, бағила бақытсыз емес өйткені ол тек қана оның алғашқы махаббаты болатын иә yeah, yeah. оған дейін онда ешқандай махаббат сезім болған жоқ ә, 18 он сегіз жастағы қыз ә, әр қайда әлі оның нағыз әйел ретінде ашылатын отыз жасына келген кезде ол одан да мықты махаббатты кездестіреді мүмін ә, ыы жиырма бестен асқан кезде өзін өзі түсіне бастаған кезде қазір ол ештеңе түсінбейді әлі бәрібір сол so, дулат исабековта солай келтірген сияқты әры қарай Әрене, қараңдар, ол, ол ең ең дұрыс нәрсе ол жаңағыдай ыыы ө... <сил> енді андай үйретіп тастаған ғой ертегіде қалай аяқталады содан екеуі бай бақытты өмір сүріпті немесе <сил> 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 әдебиеттің бүкіл барлығы солайынан аяқталады сөйтіп қосылып екеуі сасып жаңағы Әлі немесе өліп қалды иә yeah. әйтеуір не өлді не үйленді басқа ортасында өмір жүрдіи иә бірақ дулат исабековтың осы біздің маған қатты ұнайтыны ол әйелдерді басқаша аықрынан аша біледі yeah. да мысалы гауһар таста да иә yeah. гаухар тас былай ыыы ә, кім ыбышты кішкене өзгертуге тырысты өзгертті ғой yeah. ол негізі ал ә, сондай сияқты бір әйелдерді басқа қырынан ашады да маған соны сынайды дулат енді әйел адамды бір ііі ә, шетке сырып қоймайды Екінші, үшінші... ұның... да екіншіүшіншідуат мәнде сол үшін ә, суреткер де ол ыыы ойлашы сен әйелдің жанын солайнан дұрыс түсіну үшін оның әйелдің жанына не ауыр тиетінін не жақсы тиетінін не оны өсіретін не оны өшіретінін он түсіну үшін сен әйел болуың керек қойиә yeah. әйел бол ал ол олы ол жазушының шеберлігі ол mm -hmm. ол яғни әйелдерді бақылай алды деген сөз ол түсіне алды деген сөз өкпек жолаушы да ол мысалы мхм mm -hmm. басты кейіпкердің атын ұмытып отырмын ыыы ә, қалай суреттейді оның өмірін барлық сол, сол мен өкпе жолаушы туралы бір жарыс өткізген кезде бірақ сөйлеммен сипатталған кейіпкерлер бар оның ішінде тоғыз әйел ма он екі әйелдің аты аталады шығармада негізі екі ақ кейіпкер ғой өзі екеуі mm -hmm. кездесіп шай ішіп отырады жаңағы сол әңгімелер но бірақ оған дейін сол жағды, осы жағдайға алып келген бүкіл жаңағы қалай деп айтсам екен оқиғаларды суреттеп отырған кезде бүкіл әйелдердің бірақ қана аттарын ыыы ә, атайды да солайынан бүкіл әйелдердің тағдырын ашып отырады ол үлкен шеберлік иә yeah. дулат жалпы үм, мен ойлаймын андай ең алғашында мен дулат сәбеков ә, оқыған кезде таң таңғалатынмын кәдімгідей мына кісінің кәдім, басқаша әлемн да, сүйекшіні оқыған кезде сүйекші кәдімгідей ана ішкі дүниесін суреттеумен ғой андай особо кетіп атқан сюжет жоқ оның ішінде ше бірақ ананың сүйекшінің ішкі ойын әлемін түсіндіру үшін тек қана соның ішіне кіріп кетеді да мен ойлаймын кейде ә, қазір айтады ғой мысалы ойбай мысалы там композиторды ойнау үшін брэдли купер алты жыл бойы дайындалыпты деген сияқты да мен ойлаймын кәдімгідей дулат сабеков барып андай бір сүйекшінің орнына түсіп көрді ме екен анау сондай лашық үйде немесе ыыы жаңағы өкпек жолаушыны суреттеу үшін сондай нәрселер басынан шынымен өтті мекен жоқ оның қиялы ма екен қалай қалай болды деген нәрсе ол кісіден сұрайтын негізі ше егер кездесе қалсам сондай нәрселерді сұрар едім негізі бірақ жазушылар негізі әр өзінің прототипін жазады дейді ғой жоқ әр иә өзінің, өзінің бір детальдары yeah. болады әр кейіпкерде ол жүз ол пайыз мұнарда да, да мен айтам, көк мұнардағы едіге ол мұхтар өзі деп ше өйткені ол ыыы тура солай ойлайды тура сол сияқты әрекет етеді және өйткені біреуден алу мүмкін емес қой бәрібір өзінің бір ішкі нәрсесін жазады ғойоның бәрін мысалы дуаст исабековтың осы мен ең қатты бірге атақты болып кеткен әпке деген шығармасы ғой сол кезде қазір ойлаймын да әпке мен бұрында былай жай сюжет құрып оқығанмын сюжет қуып ал қазір ойласам біз негізі жалпы әлемде әлем бойынша бұл үлкен бір проблема сияқтыен yeah. өйткені біз өзімізде бір ішімізде бір заложенно дейді ғой үлкен балаларға шектен тыс ә, нені артып қою жауапкершілікті артып қою yeah. бір бір екінші күйеу туып алған сияқты болады да ұл болсын ол қыз болсын <laughs> ешқандай несі жоқ <laughs> сен үлкенсің сен осыларға қарау керексің әпке деген неде шығармада да сол нәрсені қатты көрсетеді яғни yeah. үлкен балалардың қасіреті туралы yeah. үлкен балалардың бір ә, барлық өмірін сол нелерге арнап жібереді ғой ә, әке шешенің орнына кетіп қалады ғой бала ол кәдімгідей ол психологияда да үлкен проблема болып талқыланады ә, бала позициясынан ерте кетіп қалады бала кәдімгідей мхм ыыы менің ә, өзім де солай өскенмін мен үлкенмін үйдің иә мысалы мен сіңілімнің мектептегі ата аналар жиналысына қатысатынмын мысалы өзім тоғызыншы класс оқимын сегізінші класс оқитынмын сіңілімнің ата аналар жиналысында барып отыратынмын бірақ жасы, қойды о вот бір ақ жасы, бір жарым ақ жас и мен түсінуім керек мен бөлісуім керек мен көнуім керек ол бүкіл үлкен балалардың басындағы үлкен проблема и ол психологияда да жаңағыдай ата аналар өздері ол тағы да айтсаң қазір андай ғой вот ыыы қазақтың дәстүрі ол деген сияқты нәрсе де бірақ ыыы ата аналар бәрібір алғашқы баланы бейсаналы түрде туады туу керек болғасын туады енді туу керек болды иә өйткені бірінші тұрмысқа шыққаннан кейін сразу айтады ғой босанды ма деп иә басқаларын жоспарлайды бәрібір более менее жоспарлайды мынаны асырай аламыз ба баға аламыз ба бұны өсіре аламыз ба оқыта аламыз ба деген нәрсе де біріншісі әйтеуір первый блин с комом деп айтады ғой сол сияқты ше кәдімгідей туа салады әйтеуір ше сосын ол бала өзін өзі жаңағы жеткізуге тырысып жүреді сол өйткені үлкен үлкен балаларға көп нәрсе береді де атаанажәне ол тек қана әйелдерде емес ол еркектерде де бар мен папа болып кеткен қаншама жігіттерді білемін ұлдарды қыздарды адам қыламын деп кәдімгідей шашы ағарып кеткен жігіттерді білемін өйткені әке шешесі бейсаналы түрде біз өлсек ертең осы балаларға сен қарайсың дейді ол да өз бала ғой ол да бала болғысы келді ғой ол да ойнағысы келді ол да еркелегісі келді ол да бір тентектік жасағысы келді бірақ оның ондайға болмайтын өйткені оған не айтады сен үлкенсің сен деп айтады mm -hmm. болды сол бір ақ ауыз сөйлем барлығының жаңағы тағдырын шеш ана роза шырбаеваның мен бір подкастын ба көргемін или сторисында ма бір әйел де жазады әй, да оған мен біздің mm -hmm. отбасымыздағы бюджеттің жартысы сол туысқандарына бауырларына кетеді өсіп кеткен бір отыз қырық жастағы mm -hmm. бауырларына кетеді біздің бізге былайша айтқанда қалмайды тіптен сол mm үшін -hmm. мен жұмысқа шығып кеттім деп айтады сол so, кезде e айтады да роза шырбаева да бұл біздің қазақтың қоғам қазақ қоғамының ең үлкен қасіреті барлығы үйдің үлкен немесе кімнің жағдайы жақсы соның бәрі yeah. инвалид болып қалады шеттерінен <laughs> yeah. деп Ө, мен бір асабамен баяғыда бір тартысқамын тоже қоймайды жаңағыдай көп бала туу керек дейді де мысалы он бала тусаң соның ішінен біреуі шығып басқаларын тартады дейді мен айтамын неге <laughs> әрқайсысы өзін өзі тартуға неге шамасы келмейді неге біз сапалы бес бала туып сол бес бала өзін өзі тартатындай жағдайға жеткізбеске жеткізуге тырыспасқа осыдан екі жыл бұрын ба ұмытпасам өркен кенжебек африканың бір еліне барды да сосы жаңағы шүпірлеген балаларды көрсетеді жаңағы жеті сегіз бала бір үйде м айтады бірақ бұл бала дейді ешқайсысы мына осы баланың бір екеуі үшеуі ғана он жеті он сегіз жасқа келеді басқаларының бәрі шетінеп кетеді дейді кішкентай кезінде өйткені қауіпті ауру бар жңаә жыртқыштар бар деген сияқты басқа қауіптер бар ұрлық бар ол жақта жаңағы зорлық соғыс деген сияқты сондай запасқа өмір сүреді олар дейді да? енді біз ондай жағдайда емеспіз ғой иә құдай сақтасын бізде бәрі жақсы ғой құдайға шүкір біз жоспарлай аламыз тұрақтылық бар жаңағы өзіміз жиі айтатын біздің билік айтатын бізде тұрақтылық бізде тәуелсіздік енді соныменен біз бірдеңе істей аламыз ғой бірақ біз сол запасқа бала туамыз да әйтеуір осы біреу осы ішіндегі біреу біремен асырайды деген иә осының біреуі мені асырайды сосын үйя, мен асырайды, басқаларын осы тартып шығады деген сияқты ы балаға үлкен жауапкершілік не жауап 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 қой негізі ол жауапкершілік жоқ yeah. сосын балалар бар ғой жаңағы соның ана үлкеннің мойына асылып отырған балалар mm -hmm. ол да мысалы олар да потенциалын ешқашан аша алмайды mm -hmm. өйткені оларды өмір бойы біреу сүйретіп жүр мхм mm -hmm. а олар мүмкін мүмкін олар да бір жетістікке жетер ме олар өзінше бір тұлға болып шығар ма еді бірақ кішкентай күннен біз оған сен ештеңе шешпей ақ қой сен үшін барлығын міне шешіп беріп жатыр ғой деп миына сіңіріп тастаймыз ана сондықтан көп жағдайда бізде жағым жақсы шығар көп баланың болғаны ше мен көп бала болғанын қалаймын бірақ <coughs> саналы түрде болса екен деймін сапалы болса иә мен мысалы ә, алдыңғы жылы бір бағдарламаға қатысып сол кезде бір алты баласы бар келіншекті көріп мен қатты таңқалдым ана кісінің ойлау философиясына кәдімгідей баланың тәрбиесіне келуіне алты бала алты түрлі спорт секциясына қатысады және бір біріне ұқсамайды біреуі каратэ мысалы бесеуі де каратэге қатысатын болса жеңілдеу ғой әйтеуір барлығын бір уақытта жаңағы жаттығуға апарып тастайсың ана кісі таңғы сағат бесте тұрып просто мәшинеге мінеді әр баланы жаңағы секцияларға апарып тастауменен оларды алып шығып сабақтарына апаруменен сонымен айналысады сонда бүкіл өмірі бала үшін саналы түрде ол соны түсініп тұр әр балаға жеке уақыт бөлу керек екен әр баланың өзінің қалауы бар екенін түсініп тұр және айтады ну мен өмірімді осылайна саналы түрде осыған арнап тұрмын ол мен андай залет болып кетіп а енді не істеймін бұны мен деп отырған жоқ мен шын мәнінде қаладым осынша баламның болғанын шын мәнінде енді осыларға мен жаңа бүкіл табысым жаңа өзінің жеке бизнесі бар соның әрқайсысының өзінің бөлшегі бар әрқайсысы ертең өзінің өмірін сүру керек ертең мен жоқ болып жоқ қалсам ол жаңағыдай айтып отқан жоқ мен жоқ болып қалсам аналарға барыңдар олар сендерді асырайды деп отқан жоқ әрқайсысына өзінің жеке бө... несін қалдырып кетемін и өздерінің ә, ә, ыыы жеке өмірі бар жеке тағдыры жеке таңдауы бар деп отырды бірақ қазір біздің қоғамдағы иә мысалы өзің екі мыңыншы жылдарға дейінгі қоғамда қазір өзім, қыздарым қыздардан ұлдардан байқаймын олар қазір сондай дәрежеге жетіп жатыр да әр баланы өзінше жеке yeah. тұлға ретінде қалыптастырғысы келеді енді содан таяқ жегендер жаңа көп баланың yeah. ішінен шығып көрінбей қалғандар немесе көп баланы сүйреймін деп әбден жүйкесі тозғандар өздерінің балаларын басқаша, yeah. ғатыр, көрің басқаша ғатыр, мен көрдің мен балам кейде енді ол да үлкен позициясына шығып кеткісі келіп тұрады ол қыз ғой енді импад mm -hmm. жаңағыдай қорғағысы келіп тұрады мені бір қолдағысы келіп тұрады ақшасын бөліп беріп жаңағыдай мороженое әберсе де маған әпергісі келіп тұрады д мен айтамын жоқ мына жерде мен үлкенмін mm -hmm. жауапкершілік менде сен он сегізге келгенше сен маған ештеңе олай көрсетпей ақ қой егер он сегізден кейін таңдап егер мамама мама осындай бір көмектесейінші деп бір да, махаббатпен иә yeah, махаббатпен ә, қолдағың келіп тұрса өткенде айтады ғой мама сен өскен кезде дейді сенде пенсия бола ма дейді мен айтамын енді біздің уақытымызда пенсия болмайтын шығар уже сондықтан <coughs> деп айтса ну я тебе буду помогать дейді сондай да и бала позициясында ерте есейткім келмейді бала hmm. болсын қиялы дамысын өзін, өзін танысын ал ол қазір мені қорғайтын мені ойлайтын адамға өтіп кетсе ол менің шешемнің рөліне кіріп кетеді иә yeah. Қоғамда қоғамда әркімнің өзінің рөлі бар Мен шешемнің рөлі шешенің рөлі мен мен бала ретінде өзім шешеме бала ретінде қараймын ана ретінде қараймын оған мен мысалы мен оған бала позициясында қараймын менің балам маған шеше позициясында қарау керек мен шешемін оған болды ол менің қамымды ойлауға міндетті емес инфантильный болғанын қаламаймын мен өзімнің инфантильный болғанын баламның инфантильный болғанын ертең бізде керісінше мен, сен, мен сенен басқа кімге айтамын дейді yeah. бар әкесімен болып жатқан проблемалар қоғамда болып жатқан проблема бәрін қыз айтады да сосын қызда немесе ұлда басқаша ой қалыптасады mm -hmm. бұл қоғам деген жаман екен бұл қоғам yeah. деген әділетсіз екен деген yeah. сияқты ой қалыптасады сонда өте бала бір жертва болып қалатын бала шартсыз жақсы көреді ғой әке еш шешені yeah. иә ешқандай шартсызміз Мыс. мысалы бәрібір өскеннен кейін саналы түрде біреуді шартпен жақсы көреміз бәрібір бұл мені асырай алады бұл yeah. мені бағалады мен деген сияқты жаңағыдай <laughs> әртүрлі шарттар қойып тастаймыз ал бала шартсыз жақсы көреді ал шартсыз шартсыз жақсы көрудің бірінші белгісі және сипаты ол қорған болу hmm. бала сені қорғағысы келіп тұрады бірақ егер біз оған әке шеше ретінде жауапкершіліктің бәрін ысырып тастап оған қорғауға рұқсат беретін болсақ бізді рөлдеріміз ауысты деген сөз болды mm -hmm. мен қаншама қыз келіншектерді білемін сол жаңағы әпке сияқты шешесі кезінде мысалы ауырып қалған әкесі ерте қайтыс болған сөйтіп тұрмысқа шықпай қалған mm -hmm. шешесі қайтыс болды қазір елуде не бала жоқ не жаңағыдай сүйген адамы жоқ не бір артық өзіне жасаған бір дүние жоқ өмір бойы шешесін бағуменен өтті ә кетті yeah. ан жақта ол не болып жатқанын құдайым білсін бірақ дегенменен ол өте эгоистичный шешім болатын қаншама әйелдер солайынан бақытсыз өтті мысалы өмірден мысалы yeah. ол әйел ғана емес еркектер де сондай көп болды кәдімгідей әке шешемізді бағамыз болды деп жаңағыдай әйелдермен ажырасып ә, қалып қойып әке қасында соларға жағдай жасаймыз деп А, ол әке шешенің эгоистігі ол менің бір таныс қызымда әкесі өте үлкен крупный бизнесмен енді бол, mm -hmm. сол болам боламын деген ғой қазір сол өзінің ауылында енді үлкен бизнесмен бірақ ол сол жас кезінде кеткісі келген mm -hmm. ал анасы үлкен білікті врач ну yeah? mm -hmm. дәрігер ол екеуі кетіпті қалада кішкене дамийық оқиық деген кезде анасы егер мен кетсем мен ақ сүтімді ә, кері қайтарамын кешірмеймін сені деп оны алып қалған ал қазір айтады менің анам бақытсыз дейді Мен mm -hmm. әкем де бақытсыз менің анам да бақытсыз ә, әжем отыр деген сияқты mm -hmm. айтады ені сен кететін болсаң мен тасап кетесің ба осындай сияқты сөздермен екеуінде бақытсыз қылып жіберді дейді сондай эгоистік шешімдер де бар негізі бізде де сол бір ағай бар уже қазір елуге келіп қалды ғой әнді керемет айтады и ол үйдің кенжесі болған мм hmm. шал мен кемпірдің баласы соңғы ба, патрон дейміз ғой yeah. <laughs> сол соңғы патрон содан ол жаңағы жүргеновқа оқуға түсіп тұрған жерінен бірінші курсын оқып ватқан жерінен әкесі келіп алып кетеді ғой мен өлейін депжатырмын сен ауылда болғаның дұрыс қара шаңырақта болғаның дұрыс деп алып кетіп ауылға барып үйлендіріп отырғызып <laughs> анау қазір тамада болып жүр мысалы өзінің есін аша алмады да yeah. иә yeah? и ата ананың өзімен бірге сол жүргеновте оқыған адамдардың қалай танымал болып кеткенін қазір көріп ұның ішінде кәдімгідей қасқыр бұлып жатыр ғой қазір әкесіне де риза емес шешесіне де риза емес өзінің тағдырына да риза емес алған әйеліне де риза емес болып солайынан жүреді сосын иә өте қиын трагедия ғой қазірқ бұл адамдардың эгоистігінен туған нәрсе мысалы жаңа айтып отырмыз ғой жасын эгоист жасын эгоист деп бірақ ол бірден айтты мысалы таңдау адамның таңдауы болу керек болды ал бізде ата аналар жаңағыдай өкінішке қарай адамдар балаларының қанаттарын қиып тастайды өздері білмей соны Біл, білмей жаңағыдай ржұрттың бәрі солай істеп жатыр ғой деген сияқты да yeah. <laughs> өте қиын <laughs> <Қын. Қын. laughs> негізі қазақ әдебиетінде сіздің ойыңызша әйел образы қандай әйел мен ер адамның образы м әйел образы әлі ашылған жоқ деп ойлаймын бәрібір әйелдер өздері көбірек жазу керек yeah. ол туралы сол кеше иәөткенп сегізінші наурызда книга деген подкаст бар солар осы әйел образы туралы жалпы әлем бойынша мхм ол жалғыз қазақ әдебиетінің проблемасы емес ұзақ уақыт бойы әйелдер жазған жоқ қой өздері туралы Ү -ү. қазақ ы ә, қазақ деппін ғой әлем әдебиеті тарихында әйел жазушы аз неге ол әйел жаза алмайды деген сөз емес әйелге жазуға мүмкіндік берілген жоқ біріншіден олар тек қана сол бала туралы жазады не туралы жазады енді басқа әйел деп солайынан ғана шешті Ү -ү. мысалы мысалы қазақ әдебиетінде алтынша жағанова деген жазушы бар екенін көбісі білмейді даже көбісі емес тоқсан пайызы білмейді оны бір қатты филологияға кіріп кеткен адам болмаса әдебиетке кіріп кеткен адам болмаса а ол еркежан деген қарапайым қыздың аяжан бе еді еркежан б еді еркежан вроде еркежан деген қарапайым қыздың жаңағы өмірін күнделікті өмірін әдемі суреттейді де оны ұл қылып өсіреді өйткені ол үйде ұл болмайды содан жаңағы жеті жасқа келген кезде ана қызды қайтадан ырыммен жаңағыдай шешесі туғызып сосын сен енді қызсың деп үстіне көйлек кигізіп қояды и ана, сонда ана қыздың өмір ана миын күшті суреттейді ана кісі да ойлашы сен саналы ғұмырыңды кәдімгідей жаңағы мен ұлмын ұлмын деп келе жатасың да что то не так не ұлдар қоспайды сені не қыздар қоспайды жаңағы ұл керек деп анау изгой ол, сияқты болып изгой не там не с и соны жаңағыдай қайттан тудың дейді қалай мен тудым мен баяғыдан бар емеспін ана қыздың ойларын бәрін күшті суреттейді өкінішке қарай сондай шығармалар кеңінен таралмаған ыыы қайттан мысалы басып шығарғанын қалар едім мен сондай шығармалардың және әлем әдебиетінде ол проблема сол жаңағы әйелдер осы енді ғана шығып жатыр мысалы ыыы ә, жаңағы сол дикая сияқты жаңағы автофикшн жанрда немесе educated ә, Америкада шығып жаңағы мармон отбасынан өскен қыздың ә, өмірін суреттеген білімге деген құштарлығын мармон отбасында оларды кәдімгідей қатал ұстайды таңнан кешке дейін жұмысқа салады оқу қажет емес мынау әлем бәрі саған жау өм, оқу деген ол жын шайтанның ісі деп жаңағы сөйтіп ол қыз әке шешесіне қарсы шығып жүріп оқуға оқып оксфордты бітіріп кембриджді бітіріп ғылымның жаңағы докторы атанып бәрібір әке шешесіне дәлелдей алмайды ғой сонда өзінің басқа да мойындамайды мойындамайды мм hmm. көріп тұр қызының қандай жетістікке жетіп ше ол әлемдік университетте оқып жатқан нет тебя изменил это мы тебя не простим деп жаңағыдай и сондай шығармалар енді енді шығып да әлем бойынша ол бір жиырма жыл бұрын басталды ма бізде енді енді басталыватыр мхм hmm. жаңағыдай яхина мысалы неге жарқ ете қалды ыыы ә, ә, өйткені ол кәдімгідей әйелдердің ішіндегі не болыпватқанын көрсетті әйелдер басқаша ойлай алады немесе ә, Елиф Шафак. иә yeah. менің ең сүйікті жазушым қазіргі кездегі mm -hmm. бүкіл әлемдік жазушылардың ішіндегі ең сүйікті жазушым мен бұрын анна каренина мен үшін шың, шыңы болатын әйел туралы романның ше бірақ Елиф Шафак қазір мен үшін басып кетті өйткені әр романында әйелдердің жан дүниесін қалай суреттейді анау әйелдің өмірге келуінен бастап оның әрбір деталь оның өміріне қалай әсер еткенін суреттейді сондай шығармалар көп болу керек и мен қазір ойлаймын өзім келесі шығармамды жазсам бұйыртса элифша стилінде жазам деп өйткені оның баяндау стилі өте әдемі және ауқымды аша алады проблеманы жан жағынан көрсете алады және жаңағ айтып отырмыз ғой қарғынды бір оқығанда түсінбейсің оны бірнеше рет оқыды элифша фак те солай оқыған сайын жаңа детальдар ашыла береді ашыла береді беред, анау әлем ашыла береді да сол бірақ қызығы сол Шафакты өзінің түркі ыы түркия yeah, мемлекеті мойындамайды yeah. оны иә yeah. оқырмандар әдебиетшілер ііі ә, ресми билік оны мойындамайды кәдімгідей даже сотқа берген екен оны әсіресе ана стамбулский бастард деген шығармасы бар mm -hmm. яғни стамбулдық yeah. шата деген і ә, жаңағы өзінің інісі ә, ә, әпкесін зорлап содан жаңағы бала туған Ә, и соны жаңағыдай енді ол бізде де мүмкін ойлаймын бізде де сондай шығарма жазылса біздің мемлекеттің де жаңағы болады ғой намысқой жігіттері yeah. соларды да сотқа беретін бе еді деп өйткені оларға жаңағыдай біздің ұлтты солайынан көрсеттіңдер түріктер сондай ну бар ғой сендердің өмірлеріңде сондай нәрсе ол түріктерде ғана емес бүкіл әлемде бар yeah. нәрсе ол оны ана ыыы ә, счастье кітабының авторын ұмытып отырмын қазір сол да жаңағыдай ыыы ә, түрік жазушысы ә, түріктердегі әйелдердің тағдырын суреттейді ер адам бірақ ыыы әдемі суреттейді неге еркектерде осы әйелге осындай осыншама табу қойып тастағанын жаңағы ә... анайы -ай әзілдерді айтқызбайды айт, бірақ тығылып қана айтады ондай әңгімелерді порно көрем деп ешкім ашық айтпайды бірақ, бірақ тығып тығылып көреді ол нәрсенің барлығын сосын жаңағыдай ә... жігіт әскерде жаңағы өзін өзі қанағаттандырады жаңағы содан мен мен күнәһармын жаңағ миына сіңіріп тастаған да оның сөйтіп өзін өзі қинайды кәдімгідей суық суға қыстың күні жаңағы шомылып ғұсыл қинамын деп ыыы соның барлығын суреттейді де жаңағы и ол нәрсе бізге де ортақ деп ойлаймын иәбіздің әдебиетте сондай нәрселердің болмауы әйелдердің жалпы табуға ұшырауының барлығы егер бүйтіп әлем әдебиетін зерттеп отырсаң бізде көп нәрседе қиылысатын тұстарымыз өте көп иә сенде түрк түрік туралы бір не болды ғой бір кітап ұсынып едің ғой маған қой иә соны қандай еді минут десять минутмен енді бастадым оны ше өте ауыр кітаөте ауыр кітап иә мен алғашқы жиырма бетіндемін қазір мен уже жек көремін әкесінше харунбет мама у де әп әдемі қызды ничтожество дейді ғой yeah. ештеңеге жарамайтын қыз қылып жіберді туған сәтінен бастап ол үшін шешіп тастады ғой ол yeah. Ту туды міне шешесінің жатырынан енді шыққан кезде алды да ол оның бірінші әйеліне беріп тастады болды yeah. иә сен беру керексің болды анау әйел жынданып кетеді мысалы өзінің шешесі биназ иә ыыы анас кім еді үшінші әйелі бірінші әйелінің аты кім еді сыдан басталады ұмытып қалдым ужебірақ түрік жазушылары сондай ауыр тақырыптарды көбірек жазады негізі потому что ол терапия ол ұлттың терапиясы ол қанша мойындамайық десек те ол проблема ол біз бізде ондай проблема жоқ деп бүйтіп бүркеніп алғаннан ол проблема шиқан болады просто иә а шиқанның табиғаты ол сондай егер ол қанға түссе құримыз оны шығару керек оны кесіп алып тастау керек біздің бойымызда мысалы ол ауруды оны ашып айтсақ бірақ қабылдау қиын болады. қабылдау қиын болады енді мысалы просто елчин ә, елчин деппін ғой кім жаңағы ол ә, ұмытпасам метис ол түрікпенен ағылшын отбасынан шыққан адам да сондықтан ол мұқтаж емес түркияға мм сондықтан ол британияда отырып алып түркия туралы пытырылады ал мен мысалы қазақстанда отырып қазақстанның бүкіл проблемасын ашық жазсам қазір мені атып кетеді көшеде мысалы қазір құдай сақтасын зорланған қыздар қазір бір кітап жазатын болса оны қазір барлығы жерден алып жерге салып сен неге өйтесің деп оны жасағысы келді осыдан айтайын ба олар бірақ ер, тым ерте бастады оны 2015 екі мың он бесінші жылы немалчи не молчи енді енді шыға бастады ғой сол маған олар кәдімгі бір папка әңгімелерін алып келді ішінде жүз жиырма қыздың жаңағы зорланған қыздың оқиғасы енді қазір ренжиді тағы айтсам барлығы да қазақстан қызылорда түркістан шымкент жетісай шәуілдір жаңақорған деген жерлердікі барлығы ә, ыыы мен ананы сексенін оқыдым мен өліп қала жаздадым кәдімгідей анау оқу мүмкін емес адамдар осыншама надан осыншама топас осыншама жауыз болу деген бір ауылда тұрып ше мен түсінемін егер сен ыыы даже ондайды да түсіну мүмкін емес айдаладағы кетіп бара жатқан қызды зорласаң ше бірақ ауылда күнде көріп жүретін кішкентай қызды зорлау және оны бар басқаларға айту ә ана қызды зорлауға болады мен оны істейтін істеп тастадым деп көрсетіп жіберу сосын басқа жігіттердің сол қызға күнде келіп маза бермеуі және ол қыз жыласа біз сен ана жігітпен жатқаныңды айтып қоямыз сондықтан қазір маған бер деп айтуының өзі ол қорқынышты жағдай ол кәдімгідей сол ана ауылдың кәдімгій мен үшін бір зомби ауыл сияқты көрінді деградацияланған ауыл иә там даже деградация деуге уже деградацияның ең төмен ана болады ғой бір ә, алым жұлым болып жүретін кәдімгідей бір зомби ойлары жоқ тек қана басқаша ғана ой, ойлайтын и олар 2000, он бесте осыны шығарғысы келді ә, сол кезде оларға тоқтау қойды бұны қазір шығаруға болмайды ол кезде дайын емес еді қоғам әлі ол кезде феминизм деген сөзден бәрі үркетін шошитын кәдімгідей ол не деп зорланған туралы неге айтасыңдар сендер айтпаңдар ол ұят дейтін қазір қазір барлығы айта алады спокойно қазір уже қыздар эфирге шығып жүр кәдімгідей зорланған қыздар қазір эфирде қалай болғанын неге болғанын барлығын айтып жүр и ол дұрыс қыздар түсіну керек білу керек қауіп қай жақтан келіп жатқанын кейстер қандай болып жатқанын қандай жағдай көмектесе алады қандай жағдай көмектеспейтінін сенің жағыңда шындық бола ма болмай ма соны түсіну керек ну енді енді шықпаса сондай нәрселер қазір бізде бір апай кейін өмірдің соңында айтқан өзінің қасында жүрген көршісі ата анасы кетіп қалған ғой ата анасы кетіп қалған ғой үйінен сол жерден қонаққа кетіп қалған сол кезде 15 бес жастағы қызға келіп белінен ұстап менің қасыма отыршы деп енді көршісі күнде жүріп жүрген сосын шайды берген де шығып кеткен сол менің өмірімде еркек атаулыны жек көруден басталды дейді де сон бір сондағы істеген іс әрекеті бір қыздың өмірін құртып жіберді оны түсінбейді ғой олар но оны түсіндіру үшін біз ол туралы айтуымыз керек олар оны дұрыс деп ойлайды hmm. мен мысалы алып қашу темасын қозғай бастаған кезде жайна деген сериалдың алтыншы сериясын мен әдейі соған арнадым жаңағыдай жайна деген кейіпкерді алып қашады сосын оның сезіміндерін көрсетуге тырыстым да мен оған жаңағыдай жан жақтан көрсетілетін қысым ыыы ә, бүйте сал сөйте сал қала сал деген нәрсенің барлығы қалай әйелге әсер ететінін сосын әйел қалай ойлайтынын сол кезде маған жігіттер жазды ғой кәдімгідей шымкенттің жігіттері біз қыздарға осылайнан Ә, бір жақсылық жасап жүрміз деп ойлап жүрміз ғой дейді де қызды алып қашып бақты иә бақытты қылымыз деп жүрміз ғой біз оларды дейді оларға біз отбасы сыйладық деп жаңағыдай но... ол жетім қозы емес қой көшеде жүрген он андай мысық болады ғой жетім мысықты сен үйге апарып жылытып тамақ бердім деп ойлап отырсың ба ол өзінің тарихы бар өзінің отбасы бар қыз еді сен оны апардың да бытшын шығардың екі мың нешеде екі мың он сегізде мен бала Ө, бала деп ғой биле қазақстан деген программа жасап сол кезде бір жігіт ы ә, жап жас жігіт түркістанның жігіті басында жаңағыдай күшті жадырап отырып әңгіме айтып да кәдімгі күшті биле, билері туралы айтып жаңағыдай қара менен брейк дансты бәрін осылай күшті келтіремін деп әдемі күшті қылып айтып отырды да сосын мен отбасы туралы сұрай бастаған кезде бұзылып кетті түрі бұзылып кетті кәдімгідей сосын ыы ә, маған жаңағы драма үшін керек та оның барлығы оның историясын айтып беру үшін сосын қоймай қойдым жаңағыдай мамаң қалай қарайды әкең қалай қарайды әкем жоқ менің сосын а не болды қайтыс болды ма деп жоқ ыыы ә, ә, мен ешқашан әкемді кешірмеймін осы істепватқанымның барлығы сол үшін дейді неге десем ы ә, шешесін он жеті жасында алып қашқан мы қызылордадан түркістанға ұмытпасам алып қашады мектеп бітіру кешінен алып қашады ыыы сосын апа, үйге апарғаннан кейін жаңағы той пой бәрі бітіп құдалық бәрі біткеннен кейін ұрып соғу басталады сосын ішіндегі алты айлық баламенен анау келіншек жалаң аяқ жалан бас қызылордаға қарай қашады ойлашы ішінде алты айлық бала бар сөйтіп ы ешкім көмектеспейді әке шешесі қал, айтады қайдан келдің соған кет кіммен қарайсың сонымен ағар ішіндегі балаңмен қоса құр дейді содан анау әйел әйтеуір жалынып жалпайып жүріп астанаға жетеді сөйтіп сол астанада қалған сөйтіп анау жігіт айтады мен кейін барып көрдім сол әкемді дейді да ештеңе өмірінде өзгермеген бақытты ғұмыр отыр, отбасы бар екінші рет үйленген ал кімнің өмірі құрыды ана әйел мен баланың өмірі құрыды мысалы и анау баланың ойлашы он жеті жастағы бала 18 жастағы бала өмірі өшпенділікпен басталыватыр да мен жік көремін мен оған көрсетемін ертең ол мені телевизордан көреді сосын кейін менің қандай өскенімді көреді ол өкінеді деп он жеті жаста сен әлемге ғашық болып әлемді жақсы көріп өнерді жақсы көріп тұруың керек қой бірдеңе бір, біреуге бірдеңе дәлелдеу үшін емес ше ол бала өмірін солай баставатыр ана еркектің өмірі өзгерген жоқ ол ары қарай екінші әйелін алды да аәры қарай өмірін сүріп жатыр анау әйел тұрмысқа шықпаған сол қалпы баласын бағып сол он сегіз жасқа келгенше айтады мен қазір анамды бақытты қылғым келеді мен сол анам үшін өмір сүргім келеді дейді уже бақытсыздардың дөңгелегі айналып жатыр қиын yeah. и сол нәрсені біз ашық айтуымыз керек адамдар сол сол зиян жатқан еркектер сол зиян келтіріп жатқан салт дәстүрлерді насихаттайтын адамдар түсіну керек сендер қаншама адамның тағдырын құртып жатсыңдар. қаншама бақытты бола алатын өмірге ғашық бола алатын адамдардың өмірін бірінші күннен бастап быт шытын шығарып жатсыңдар кеше ғана мен сторисқа жаздым бір келіншек айтады қазір біздің қоғамда бір қызды зорлап кетсе жаңағыдай шу ете қаламыз ойбай зорлап кетіпті деп ал мені күнде зорлайды дейді мм еріксіз алып қашып кеткен тағы да солайынан и e мен әрбір төсек қатынасында өзімді зорланғандай сезінемін дейді өйткені мен оны жақсы көрмеймін сыйламаймын құрметтемеймін менің екі балам зорлықтан туды деп айтады мен и сол тағдырлардың бәрін оқыған кезде ойланған кезде мен айтамын мынаның бәрін айту керек қой қоғам түсіну керек қой өздерінің қаншалықты іріңнің үстінде отырғандарын иә yeah. өйткені әйел адам бақытсыз болса отбасы бақытсыз сен ұрпағың бақытысыз болады ғой и оның анау біз бақыт деп жаңағыдай мен ойлаймын кейде біздің мына тойды осыншама асыра сілтеп тойлауымыздың барлығы сол бақытсыздықтардың бәрін көлегелеу деп ше ана болады ғой шартағың сынып тұрса қабр дуалдарың жаңағы дарбазаларың сынып тұрса сыртынан қаңылтыр жамай беретін шығар ана әдемі көрініп тұрсын ішіндегі yeah. құлап жатқанның бәрі көрінбесін деп ал енді әйел і әйел адам жарайды әлі бізде ашылған жоқ әлі бізде дамып жатқан эволюциял тұрғыда ә... yeah. ә... yeah. ә... эволюциялық тұрғыда келе жатқан және эволюция тұрғына тұрғыда ыыы зерттелуді талап ететін иә тақырып болып тұр ғой ал ер адамның рөлі ше ер адамның образы қазақ әдебиетінде ну ол да ә, мен айтпас едім мысалы жүз пайыз мына кейіпкер ә, ашылған және бір үлгі тұтатын емес бірақ канон ә, деп айтамыз ғой сондай жоқ бізде бәрібір енді советтік реализм кеңестік реализмнің кейіпкерлері ол мүлдем басқа ол ертегі кейіпкерлер ол өмірде жоқ кейіпкерлер ондай кейіпкерлер болу мүмкін емес одан кейінгілерде мысалы Ұм, прям бір жігіттердің нақты еще бізде бәрібір андай ғой жігіттерді бір мықтығып мықты қып көрсетеміз дейді тек қана бір бір ә, мықты жақтарын ғана көрсетеміз деп ол бір пафосный адам сенбейтін қыып қана yeah. көрсетеді ә, шын мәнінде олардың ішіндегі сезімдер мотивациялары неге осылай неге осындай олар неге осылай ойлайды неге осылай әрекет етеді деген сұраққа жауап беретін кейіпкерлер жоқ әлі әлі иәшыққан yeah. жоқ ондай нәрсені әсіресе заманауи кейіпкерлер жоқ мхм mm -hmm. барлығы үстіртін әлі ыыы ә, мысалы соңғы ашылған мен үшін мүмкін сол жаңағы жасын қарғын ана сүйекшідегі ә, немесе дерменедегі сүйекшіде киеван бе еді аты қалай еді атын ұмытып отырмын мә қалай неге ұмытып қалдым мен ана атын ә, мысалы сондай кейіпкерлер болмаса еркек ретінде ашылған сосын а ә, кім оралхан бөкей mm -hmm. атау кере, ұйқым yeah. келмейді өм, қарғызы қарғызы иә so. қарқызында қарғызы, ғана үш жігіттің мысалы әрқайсысының мотивациясы керемет yeah. ашылады но олардың бәрі қазіргі заман емес қой қа? ыыы ә, қазіргі жігіттер не ойлайды қазіргі әке не ойлайды қазіргі жігіт не ойлайды қазіргі кәсіпкер не ойлайды деген сұрақтарға біз жауап бере алған жоқпыз біз әлі біздің әдебиет бірақ ойлайсыз ба қазір қазақ ер адамдарының эволюциясы дамып келе эволюциялық тұрғыда yeah. дамып келе жатыр деп енді көз ашықтары көбейе бастады yeah. да бұрынғыдай себебі бұрында мысалға бізді анамыз ғана ыыы ә, демалдыратын анамыз ғана, yeah. ғана yeah. тамаққа не қылатын а қазір ер адамдарды yeah. көресің узиге барған кезде ер адамдарды yeah. yeah. көресің әйелмен бірге ер адамды көресің былай ой қойшы бір не деп айтады ғой бірақ менің ол дұрыс нәрсе сияқты ол бала үшін қаншама махаббат мен ыыі ә, мектебім бар модель мектебі mm -hmm. балалары и әкелермен келеді қыздар қыздар қалай еркелейді әкелеріне yeah. мен қызығамын кәдімгімен ана қыздарға қарап не деген бақытты қыздарсыңдар деп жо? мен өйтіп әкеме еркелеп өскен жоқпын мысалы мен әкемнің еркелігі деген не екенін білген жоқпын сіздердің замандарыңызда әкелер басқаша болды ғой негізі ор боған анау кішкентай қыздар жаңағыдай әкелері бантигін дұрыстап тұрған кезде ана қыздың еркелеп әкесіне қандай махаббатпен қарап тұрады әкесі аяғына етігін кигізіп жатса жаңағы әкесінің басына сипап отырады бүйтіп еркелеп ол ол басқа ұрпақ болып өседі ертең ол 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 қыздар мүлдем басқа болып өседі вот сол туралы жазуымыз керек ол әкелер не сезеді ол қыздар не сезеді деген нәрсе әклер де атсалысып жатыр саналы әйелін сүйетін өзін сүйетін бірінші кезекте өзін жақсы көретін екінші кезекте әйелін жақсы көретін үшінші кезекте ұрпағым болсыншы ертең саналы тәрбиелі осы андай көрінгеннің жемі болмайтын ұрпақ болсын дейтін еркектердің барлығы оны түсінді түсінбейтіндер тек қана жаңағы тик ток шұқылап көрінгенге комментарий жазып отыратын жігіттер ғана түсінбеген әлі не дінді түсінбейді не этика эстетика не екен ұғып жатқан жоқ бірақ құдайға шүкір мен мысалы таңқаламын мен астананың жігіттеріне ше кәдімгідей осы әйелдерін қыдыртып жүреді ыыы ә, ана жолы осы бұрын ондай көрсе барлығы айып деп айтатын да осы жақында мен көктем деген не бар мейрамхана бар ол жердекем кассадан аласың да тамақты заказ тапсырыс бересің де сосын өздері әкеліп береді деген сияқты со ана кассада жаңағыдай әйел аяғы ауыр отыр і орындықта иә ана кассамен екі ортада анау күйеуі жүгіріп жүр де менюды алып ше мынау жоқ екен мынаны аласың соын барады ан сосын тағы бірдеңе айтады мынау мынаусы бітіп қалыпты мынаусы жоқ екен жаңағыдай әйеліне прям жүгіріп жүр басқа еркек болса мысалы баяғы заман болса ол айтады барды да или тіпті жалпы кафеге бару деген ол уақытта болған жоқ йбіздің yeah. біздің шешелеріміз кафе деген не екенін білмей кетті қазір кафеге апарамын десең айдап апара алмайсың ғой өйткені олардың дағдысында жоқ ол yeah. нәрсе қайтесіңдер ақша шығарып үйде отырып жей берейікші мен осы ақшаға бір yeah? ет алып сендерге жақсы yeah? yeah, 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 yeah. yeah. ой мынаған ойбай екі қазан ет асуға болады ма мен қызығамын қазіргі жастарға ондай мәдениет жоқ болмады ғой ондай а қазір прямо осы сегізінші наурыз мен соңғы сегізінші наурыз мені әсіресе қатты қуандырды мен қаншама жігіттердің енді шын мәнінде жасап жоқ жұртқа әйтеуір көз болсын деп атқандарын білмеймін бірақ өліп қырылып дайындалды осы жолы yeah, yeah. ше кәдімгідей креатив дегенің жан жақтан кетіп неше түрлі нәрселер жасап ән шығарып би бей билеп кәдімгідей серенадасын айтып сыйлықтар жасап ә, ақылдасып сосын әртүрлі енді тик токтан параларды көремін ғой жаңағыдай инста пара дейм ма паралар ток паралар деген yeah. бар ғой күшті әдемі нәрселер көрсетеді әдемі нәрселер насихаттайды ыыы біздің телевидение әлі ол нәрсеге ер алмай жатыр әлі күнге дейін еркек пен әйелдің ұрысын ғана көрсете береді е таңнан кешке дейін абысындардың ұрысын еркек пен әйелдің көзіне шөп салғанынан басқа көрсете бермейді ыыы әлеуметтік желі баяғыда дамып кетті ол жағынан негізі айтады ғой егер сен соны көрсете беретін болсаң бұл әине нормальный нәрсе ералады да ары қарай жалғаса бередібұл нәрсе мен бұрын соны айтқан кезде ііі менде бір ғылыми негіз болмайтын қалай түсіндіретінімді білмейтінмін адамдарға ше ей hey, роль модель керек бізге біз ыыы ә, күнделікті көз алдымызда болып жатқан нәрсені көрсете беретін болсақ ол қала береді бірақ бізге роль модель болу керек өйткені адамның жаны ол бір нәрсеге ұмтылуды қалап тұрады да егер оған біз ұмтылатын нәрсе бермей күнделікті осындайсың осындай бола бересің деп көрсете беретін болсақ деп сөйтіп жүргемін айтатынмын мен ана сәлем саушылда істеген кезде жігіттерге айтатынмын басқаша қылып көрсетейікші басқаша еркектің басқаша әйелдің рөлін көрсетейікші дегенде жоқ ол өмірде жоқ қой деп айтатын олар ыыы кейін санжар ағамен сөйлесіп отырған кезде ол жаңағыдай логотерапия тұрғысынан hmm, түсіндіріп берген ғой мраұмтылатын нәрсе болу керек адамда yeah, yeah. Жа, ол және жақсы нәрсе болу керек ана виктор фраклды yeah? негізге ала отырып жасайды ғой yeah, sona, ә соны жаңаы санжар керімбай дұрыс айтады егер біз қазақтарға таңнан кешке дейін сендер осындайсыңдарабай сқ бір біріңді көре алмағансыңдар сендер бір біріңді жаңағы қызғанып ана қызылдарға хат жазумен домалақ арыз жазумен болғансыңдар деп көрсете беретін болсақ ол қала береді мен тағы бір бір сұрақ қойыз. абай туралы сіз не ойлайсыз мысалы қазіргі кезде абайды жамандау деген сөз бір қазақ халқын жамандау сияқты көрініп кетеді бірақ мен абаймен келіспейтін өте көп тұстарым бар да бірақ оны мысалға біздің профессорларға айтатын болсаң ну сен кімсің деген сияқты әңгіме айтады өйткені олардың Өзінде, басқаша, шөліп, да ол yeah. мен мысалға алдында айтқанда қара қара, қара сөздермен мен келіспейтін тұстарымн қай жерінде қай жеріне, қай жеріне mm -hmm. де сондай бір қайшылықтар болады олар біздің яғни yani, заманауи ыыы ә, ұрпақтың несін қабылдағысы келмейді енді олардың құндылықтары ғой ойлашы сен елу жыл бойы абай керемет дана деп ойлап келе жатасың да иши ол келеді де бірақ айтасың а что то тут не так де. олар олар түсінбейді оны қалай деп о, олардың құндылықтары ол мен кейде әкеммен де солайнан жаңағыдай ол ыыы отыздан асқан қыздарды менсінбейді де мысалы отырып қалған қыз деп ше сонын екеуміз бүйтіп қа, қаламыз кәдімгідей и мен и мен, мен түсінемін ол кісіні өйткені оның заманы оның өмір бойы сіңірген құндылығы ол басқа болды да и қазір оларға біз жаңағыдай әртүрлі анализдердің сарабын айтқан кезде мысалы сол жаңа абайға байланысты мысалы зира наурызбаевалар айтады абайдың көп шығармашылығына орыстар әсер еткен mm -hmm. әсер еткенде де жаңағыдай қазақтарды жамандаумен айналысқан жерінің барлығы ол абайдың сөздері емес деген нәрсені айтып қалып жатыр да мысалы м mm м -hmm. кейбіреулер айтады жаңағыдай жалпы абай егер ол қазір өмір сүретін болса бложиырма бірінші ғасыр иә максимум блогер болатын еді дейді дендй шығып жатыр ғой абай деген адам болмаған ол проект ол да бар өйткені мынандай нәрсені мойындау керек ы мұхтар әуезовке абай жолын жаздыртуға кәдімгідей бүкіл алаш зиялылары тапсырыс берген жаңа жаңағы айтып отырмын ғой роль модель керек иә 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 қарапайым қазақ қандай болу керек деген задача қойылған оның алдында mm -hmm. ол білімді ол оқыған ол жаңағы таптардың күресіне қатыса алатын адам ретінде оның образын жасап шығарған mm -hmm. сосын мұхтар әуезовтің ол және ол өтірік сөз емес ол өзінің жазып кеткендері бар мен жағы абайды көтеру үшін құнанбайды құрбандыққа шалдым абайды көтеру үшін ділдәні тәкежанды оспанды құрбандыққа шалдым дейтін жерлер бар ол кәдімгідей өзінің жазып кеткен сөзі mm -hmm. оны ешкім ойлап тауып отырған жоқ mm -hmm. сондықтан абай ол қазақ ретіндегі ұлтқа бренд болу үшін керек болды біз бой түзейтін жаңағы тұлға керек болды бар болды ма ол өмірде жоқ болды ма бірақ әйтеуір сол кезде ол өзінің жұмысын істеді бренд ретінде ол кәдімгідей қазақтың ішіне бір сенім ұялатты а бізде де осындай ақын болған екен ғой оны әлем мойындаған екен ғой ол эпопея болып жазылған екен ғой деген сияқты сосын маған ең жиі қойылатын сұрақ неге мұхтар әуезов эпопея жазып тұрып нобель сыйлығын алмады дейді де иә иә ыыы бірақ мен үшін бәрібір абай жолы ол ыыы ә, жергілікті шығарма ұлы шығарма емес и ол тек қана біз түсінетін шығарма hmm. мысалы америкада орта статистикалық американдық оны оқып ойбай қаақ адры деп олар ойланбайды оны олар түсінбейді оны иә yeah. ал мысалы ә, нобель сыйлығын алған не бар мысалы хменй шетоың проблемаларын біз түсінеміз иә иә өйткені ол ұлы адамзаттық проблемаларда mm -hmm. мәселе сонда біздің mm -hmm. жаңағы ә, мысалы өткенде бір сұрақ жауапта солайынан айтып қалғанмын ғой мен жаңағы абай жолы мен үшін ұлы шығарма емес одан да мұхтар әуезовтң одан да басқа әдемі шығармалары бар yeah. десем талап жіді мені кәдімгідей қалай ол сонда <laughs> ә, мен түсініп тұрмын олардың құндылығы сол өйткені yeah. кішкентай күнінен олар абай жолы абай жолы абай жолы деп бастарын қатырған абай жолын оқымаған қазақ қазақ емес yeah. деген сияқты слогандар кетті ғой бізде мен yeah. үшін мысалы қараш қараш оқиғасы мх әдемірек ыыы ә, көп нәрсе ашылған адам жаны қаттырақ ашылған көбірек ашылған оның шығармалары оқыған азамат деген үшін yeah, yeah. yeah, сондықтан оған ренжудің қажеті жоқ ол әркімнің өзінің көзқарасы yeah. және мен ол көзқарасыммен өмір сүріңдер болды абайды ұмытып кетіңдер бәрі мұхтар әуезевті ұмытып кеттіңдер деп жатқан жоқпын ғой талдайық әңгімелесейік иә ақылдасайық сөйлесейік солайынан жылжимыз ғой әрі қарай но абайды бренд ретінде қалыптастырғаны үшін біз уже өзі мұхтар әуезовке басымызды июмз керек оны мойындата алғаны үшін иә мысалға кім шәкәрім құдайбердіұлы да негізі абайдан асып түсетін философ ақын ретінде философ ә, ретінде иә мен шәкәрім құдайбердіы оқыған кезде неге мына абайдың көлеңкесінде қалып кеткен деген менде бір жаман бір ішімде бірне ә, өйткені біз оны ә. айтқан кезде абайдың шәкірті деп аламыз да бірақ ол абайдың шәкірті емес ол абай мүлдем басқаша ойлар айтады мүлдем абайға қатысты абайға есн қалатын ешқандай не бір несін көрмейсіз да бірақ оның стамбулға барып кітап жазуы мысалы енді ол өте ол мүлдем басқа адамұлы тұлғаның оны зерттеуге әлі тісіміз жетпей жатыр өтпей жатыр ғой кәдімгідейше і шәкәрімді шәкәрімнің әлемін мен ол кісінің ана өмірінің соңғы жылдарын оқыған кезде кәдімгідей мен қатты қызыққанмын мхм ыыы қызығуға болмайтын шығар ондай тағдырға жалпы ондай айдалада ә, жаңағыдай отбасыңнан алыс өлгенің тіріңді ешкім білмей қайтыс болу деген қате шығар ондай өмірді бірақ ол кісінің сол қоғамға қарсы тұра алуы өзімен өзі ең соңғы фотосы деп бір шығарды ғой иә yeah. ана бүркітпен отыратын ше сосын mm -hmm -hmm. таудың арасында жалғыз өзі кетіп баратқан сол екі сурет кәдімгідей мені шабыттандырады сен әбден шал болғанша әлі күнге дейін өзіңнің тұлғаңды солайынан ұстап тұра алу мен мысалы қазір мұхтар мағаинді солайынан көремін сексен жастан асып кеткенше тілі сақ сағыды, ғо? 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 Қой, сақ етіп ойы сақ сақ етіп отыр да кәдімгідей бізде алпыстан асқаннан кейін адамдар алжи бастайды ғой өлуге дайындала бастайды <соцтан> <Қой>, иә өлуге дайындал бастайды ғой болды болды деп пенсиямды алып отырсам болды деп ше ыыы және жетпістен сексеннен асып кеткенше ұлтқа қызмет деген нәрсені әлі ойлап отыр да мысалы мхм ал бізде алпыс жетпістен <соцтан> кейін болды мен зейнетке шықтым енді күл болмасаң гүл деп отыра береді ғой иә yeah, өзім үшін өмір сүремін yeah. деп иә а ол кісі әлі ана жолы сол халы күніндегі интервьюін көріп мен қатты қуандым ә мен әл жазым, анан жазым, нан жазым. Yeah, <laughs> әлі жазамын ананы жазамын мынаны жазамын деп иә жаңа жылға дейін мен мынаны күшті ой иә сексен жаста бәрімізге сондай болуға жазсын өзіңнің шығармаңа баға бере алатындай еще әлі жаза аламын деп жаңағыдай мен әлі анандай естелік жазуым керек мынандай естелік жазуым керек күшті ғой иә сосын еркежан жаңа айтып едің ғой сен менс менсмйлгей а мейл гейс деген соны айтып шығаның қорытындысы сол болатын сияқтыкажется аха жаңағы лаура мови деген бір зерттеуші кісі мейл гейз деген ыыы термин түсіндірген екен да яғни бізге ұсынылып жатқан кинолар болсын ыыы ә, қазір көп оқылатын кітаптардың барлығы ер кісілермен жазылған Құх. сол еркектік көзқарас деген мағынаны бер солай жазылған да бағана айтып кетті ғой кісі жаңағы әйелдер өздері жазу керек деп сол дұрыс енді ойлашы ана кеше ғана динара болат шексіздікке жазды ғой мысалы ө, мешітке барсам ыіі ә, жаңағы әйел бақыты туралы жазған еркектер көп екен дейді де кітаптардың барлығы жаңағы әйел қайтсе бақытты болады деген сол айтады олар қалай түсінеді бізді дейді Не олар біздің қарапайым мынау кір келген кездегі күйімізді түсіне алмайды қарапайым ол негізі бай қарап тұрсаң ол ең қарапайым нәрсе әйелдің табиғатындағы ше ай сайын болатынын білесің иә yeah. ол не үшін керек екенін білесің бірақ yeah. олар түсінбейді сол кездегі yeah. жағдайымызды ішкі күйің бәрі отырады әрине өткенде бір психологпен тоже талас едім айтады еркектерде гормон бар ол сол гормонменен жұмыс істейді мен айтамын әйелдің басында күніне бәленбай білесің бе біздің ішімізде қандай карусель yeah. болп отырады егер мен сол гормонның соңында кете беретін болсам мен вообще жоқ болып едім mm -hmm. біз сол гормонды білесің ба жанглироватьеіп қалай жанглировать yeah. етеміз ал оны түсіндіріп жазатын тек қана әйел мхм mm -hmm. оны ер адамға сен қанша түсіндірсең де ол оны жаза алмайды mm -hmm. біз қазір анау мысалы қытайда кәдімгідей имитация бар әдейі жаңағыай толғақты түсіндіру үшін еркектерді жаңағыдай толғаттұратын mm -hmm. yeah. ше бірақ соны айтады сол толғақтың олар жүзден бір пайызын ғана түсіндіре алады ол, ол имитация дейді да mm -hmm. ойлашы әйел сол моментте оның ішінде мына мына жерінде мына жерінде мына жерінде не болып жататынын ешкім түсіндіріп yeah. бере алмайды оны тек қана әйел ғана түсіндіріп бере алады mm -hmm. мен сіңілім босанған кезде бір пост жазып сосын толғақты суреттегенмін ғой сосын айтамын жаңағыдай вот ана тайбұрулдың ы қобланды батыр жырында тайбұрулдың жаңағы кімді қобландыны шақырып алу үшін тайбұрылдың санына не бұрауды салып шыңғыртатын жері бар мхм вот ойлаңдаршы сол қыл бұрауды, ол бір ақ рет салды тайбурулға ол шыңғырды қобыланды жүгіріп келді мысалы ал толғақ кезінде әйелге солайынан кем дегенде 24 сағат ең кем дегенде 10 сағат 15 бес сағат толғатады әйел и ойлашы әр секунд сайын сені солайынан шыңғыртыватады екі минут сайын как ортасында демалып үлгермейсің де кәдімгідей и ол сәтті көру ол өте ауыр оны сезіну одан екі есе ауыр мен өзім үш рет неге кірдім партнерский родыға кірдім мықты екенсің менл мен со бірақ соңғы рет кіргеннен кейін айттым енді кірмеймін деп өйткені ауыр болады екен көрген сайын анау әйелдің жанының қиналғанын көрген сайын лучше өзім қинала салншы деп тұрасың и сол нәрсені суреттеу тек қана біздің ғана қолымызда сондықтан біздің қыздар оқу керек біздің қыздар көбірек жазу керек ұялмау керек кеше ғана бір қыз жазады мен өзімнің оқиғамды жазғым келеді неден бастаймын мен просто басташы жазып баста. сосын оқы ұнамаған жерлерін ал қайттан бір нәрсе есіңе түседі оны жаз сосын бәрің басын біріктірген кезде ол кітап болып шығады ол сен ойлама мен бүгін келем, екі бетжазып келесі күні келемін екі олайнан болмайды ол иә сен тәжірибемен иә тәжірибемен келеді оның барлығы оқиғаларды көруіңе байланысты мысалы адамдармен сөйлесуіңе байланысты мен мен айтам, менің өмірімдегі ең көп кейс ол дайрек деп маған әйелдер неше түрлі оқиғаларын жазған кезде мен кәдімгідей оның бәрін еще через себя пропускаю біріншіден м сосын депрессия болып жүресің кәдімгідей үйде шеиә а бірақ қуанышыма қарай ма білмеймін жазушы ретінде мүмкін бақытыма орай ма сондай әйелдер өздерінің сезімдерін жазған кезде мен оны түсіне алған кезде мен өзім кәдімгідей ойлаймын осының бәрін жазу айту менің миссиям деп мысалы роза әш, әшірбаева да айтады ғой мен ол бәрі ойлайды менің басымнан өткен оқиға деп бірақ yeah. менің дайректім ол yeah. бір кітап yeah. деп айтады ғой даректі там там прям әртүрлі тағдырлар ең қызығы олар тағдырлар бәрі бір біріне ұқсайды бірақ әрқайсысы әртүрлі андай ә, ішкі сезімдерін бәрі әртүрлі бірақ оқиғаларын бәрі бірдей жаңағыдай алып қашқан зорлаған қинаған харассмент болған ә, жаңдай жаңағыдай ә, ажырасқан әйелдердің үм. оқиғалары шешесінің қорлық көргенін көрген балалардың оқиғалары бір ер бала бар кәдімгідей шешесінің қалай қорлық көріп өскен, андай ғой айтады ң, мен кішкентаймын дейді ыыы ә, ә әкем қайтыс болған сол кезде мен ұйықтап жатырмын ұйқыға кетіп бара жатқан кезде бір көрші ағайымыз келіп әже шешесіне приставать еткен ғой ыыы и бұл соны сезіп жатады ер бала ойлашы ана мен қарсы шыққым келді анаған бірақ ештеңе істей алмадым мен дей соны маған суреттеп жазып берген кезде мен кәдімгідей мынау туралы айту керек қой мынау туралы жазу керек қой біз түсіндіруіміз керек қой мынаның барлығын десем жас бала қазір он сегізде ме он тоғызда ма универдің бірінші курсын оқиды соны айтады сіздер айта бастағасың ғана мен бұндай оқиғаларды жалпы айтуға болатынын енді түсініп жатырмын деп айтыватыр да мысалы оған дейін ол ойлайтын оның барлығы ұят деп айтуға болмайды деп ойлайтын қазір көрді қаншама ондай оқиғалар айтылып жатқанын ашылып жатқанын көрді де да? жаңағыдай сезімін ішіндегі сезімін жеткізген кезде мен айтамын біріншіден бұл саған терапия сен маған айтып бергеніңнің өзі сен ішіңдегі ауыр жүкті алып тастадың өзіңнің жауапкершілігіңді алып тастадың ол жерде сен ештеңе істей алмайтын едің шешеңе көмектесе алмайтын еді ә. бірақ соның өзінің ойдың өзі сені ішінен жеп қойды соны айтып тастағанның өзі саған қаншама терапия енді әрі қарай жұмыс істеу керек осымен деп и ертең ол жігіттен күшті бір жазушы шықса күшті бір режиссер шықса мен таңғалмаймын мысалы көрдің ол соны көрсетеді иә иә смағұл елубайды білесіз ғой иә ақбоз үйді жазған кезде өзінің жиырма жылдық өмірін арна өйткені ол өзінің басында ата анасының ба басында болған оқиғаны солай өзіне терапия арқылы суреттеді ғой иә сол сияқты енді әр адамның ө... ә... әрбір әйел адам негізі бір кітап жазатын болса мен ойымша yeah. бір қоғамға бір үлкен бір резонанс yeah. алып кететін сол кезде біз қазақ қоғамының әйелдерінің бір кезі келесі ұрпаққа бір mm -hmm. не болып қалушы еді иә қандай жағдайда не істеу керек yeah, yeah. қалай yeah. yeah. шешім қабылдау керек деген сияқты. заманды танитын едің де сен мысалы біз қазір әке көп нәрседе берейін ренжиміз ғой мысалы бірақ егер ойлаймын мен солар туралы біз әдебиетті оқитын болсақ олардың ішкі жан дүниесін көбірек түсінер ме едік олардың заманын неге олар сондай шешім қабылдады неге сондай шешім қабылдау ә, не не әсер етті соның барлығын түсінер едік біз өйткені түсінген сайын әке шешемізге жақындай түсеміз ғой біз сол үшін керек та оның барлығы ал біздің әке шешелеріміз үндеме үндеме айтпа айтпа айтуға айт, болмайды ұят болады ұят болады иә yeah. жаңағыдай шыдамды болу керек төзімді болу керек но шиқан болып кетеді оның бәрліғы иә yeah. сізге рахмет бүгін бір керемет бір сұхбат болды деп ойлаймын yeah. әдеби жағынан да өмірлік жағынан да себебі әрбір ііі шетел мысалы мен басында ыыы шетел филологиясына оқуға түскен кезде мен ойлайтынмын вот мой круче өйткені қазақ әдебиеті қазақ филология тек қазақтарды ғана оқиды ал біз әлемдік деңгейдеміз деп ал мен осы біраз ж кішкене есейгеннен кейін мен ойладым біздің қазақ әдебиетіне жететін менің миыма кіретін тек қана қазақ әдебиеті ғана екенін, көзім жетті және мен мысалы илифшафакты оқып жатамын ғой сосын ойлаймын өзінің ана тілінде жазғанда ол мүлдем басқаша ғой иә ол бізге орыс арқылы келіп тұр ғой енді орыстарның аударғаннан мен мысалы түрікше білмеймін ағылшынша білмеймін сондықтан орысша оқимын оны элиша шафакты қазақшасын енді біреуін ғана аударды оның ана просорок правил любвиі ғана аударды и ойлаймын қазақтарды түсіну үшін тек қана қазақша оқысаң ғана түсінесің депш өйткені бәрібір біздің сөйлемдердің құрылысы біздің енді таным мысалы орыс ыыы ә, жазушысы ыыы ә, әйелдің жаңағы ішіндегі болып жатқан уайымды қалай жеткізеді ол өзінің дүниетаныммен жеткізеді қазақ жазушысы ол қазақ әйелінің ішіндегі не болып жатқанын түсіндіре алады сондықтан өзіміздің әдебиетті дамытуға тырысуымыз керек барынша қазақша сөйлету керек әйелдерді ұлдарды қыздарды иә қазақ әдебиетін дамытсақ біз өзіміздің ұрпағымызға ұлпа, Өткен... терапия болар еді негізі соны міржақыптан кейін назгүл қожабек қой дым ма ұмытпасам неге залдан барлығы жылап шығыпватыр шығарма кинодан кейін деп өйткені мынау міржақыптардың алаштардың жоқтау айтылмаған иә құран оқылмады жоқтау айтуға болмады олар жоқтауға болмады ал ол үлкен ұлттың трагедиясы оған жоқтау айтылу керек еді мхм бірақ енді міне ойлашы бір ғасырдан кейін жоқтап жатырмыз бір ғасы мәшһүр жүсіп көпейұлының мысалға несін қазды деген сұмдық нәрсе ғой иә моласын қазып ол кезде барлығы сондай болды ол кезде Ө, мүмкіндігінше рухани көсемдерді жою керек болды олар сол жою үшін барлығын істеді Ойна келгеннің барлығын ал енді біз оны, оның ең шешімі осы терапия ғой, ғой, ә? жазу арқылы ғой иә жазу айту жазу. арқылы таңнан кешке жазу айту көрсету сөйлесу ол туралы ол туралы үнсіз отыруға болмайды біз енді бұрын айттық ойбай ол туралы айтсаң сотталып кетесің дедік қазір ондай емес қой <ган> мысалға мен соңғысын айтасаңыршы менің, соңғы менің диссертациялық тақырыбым атила туралы да еділ патша туралы сонды оқыған кезде менің төбе шажым тұрды мысалы ә, кім бізде археолог марғұлан кіме әлке марғұлан марғұлан сол біздікі деп айтқаны үшін оны жындыханаға yeah. жапқан yeah. ә, кім мағжан жұмабаев мысалға пайғамбар деген yeah. өлеңін күн күн туралы ғұндар yeah. туралы, туралы айтқан yeah. кезде оны сол негізі өте үлкен бір септігін тигізді дейді ғой что оны өлтіру ату жазасына кесу үшін ал қазір біз айтаны еркін заманбыз ғой неге біз айта алмаймыз неге біз сондай сол заманға бара алмаймыз неге біз оны біздің ұрпақ біздің ата бабамыз деп айтуға бізде әлі де рух жетіспейді деген сияқты немен мен сол алдында тіпті түріктердің өздері әлі зерттемеген екен бұл тақырыпты әлі бара алған жоқ дейді да бұл тақырыпқа е алмай жатыр ғой сол <laughs> ну орнында болу оңалар деп қазақ айтады ғой и сол сөзге сенемін ыіы іздеушісі болса қазір көп жастар ізденеді зерттейді мен әсіресе осыдан жеті сегіз жыл бұрын мен қазақша кейіпкерлердің суретін салатын суретші таба алмайтынмын mm -hmm. мен бір уақытта кәдімгідей комикстар жасағым келді қазір көп кәдімгідей yeah. жастар білім алған кәдімгі әлемдік деңгейде білім алған графика қалай салынатынын жаңағы суреттердің дизайны қалай болатынын барлығын білет. және олар қазақ кейіпкерлерін салыпватыр қазір м мыстан кемпірдің иә жаңағы диюдың перінің жаңаша көзқарасы жаңаша бейнесі пайда болып жатыр керемет ол солайнан болады ол иә әлі де эволюциялық болады үші. деген сенімдеміз енді бүгін көрісу күні сізге көрісу күні құтты болсын бір жасыңызбен сіздерге де құрметті көрермендер ыыы біздің тіркеліп қойыңыздар және осы ыыы шығармада немесе бізден келісетін келіспейтін тұстарыңыз болса комментарияға міндетті түрде жазыңыздар ыыы алғашқы мереке көктемдік мерекелеріңіз сегізінші ә, науырыс наурыз мерекесімен құттықтаймын және ә, ә, көрсу күні одан кейін наурыз мерекесімен де сіздерді құттықтаймын сау болыңыздар бар болыңыздар